жандос. Не істеп тұрсың? Қалай ойлайсың? Мен бекер тұрған жоқпын ғой. Білмеймін енді, бір позада тұрсың, бірақ білмеймін, қандай спорттық іс-шараға қатысты ма, спортқа қатысты ма, биге қатысты ма. Былай қарасам, енді кейбір спортшылар өздерінің бір гол салғандағы, өздерінің бір тұрыстары бар ғой, сол деп ойлап тұрмын. Бірақ бүгінгі тақырып футбол емес, мен білуімше. Алғашқы айтқан екі нұсқаң да дұрыс негізі. Бұл спорт түрі. Өнерге де жатады. Сонымен қатар, бүгінгі тақырыпқа тікелей қатысы бар. Тағы да бір элементтерін көрсетші, мен көрейін. Өнерім бастағанда осылай бастайды да. Сосын ортасында мынандай бір сетіндер бар. Ох, ойбай, ары жаққа ішіп кетті. Бұл не болды? Тұра тұр. Бұл мұздың үстінде. А, мәнерлеп сырғанау. Дәл солай, мәнерлеп сырғанау. Тамаша, тамаша, бізді көрермен күтпей тұрған кезде бастайық, иә? Иә, бастайық. Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Армысыздар ағайын, Қазспорт арнасының тікелей эфирінде спортты таңда бағдарламасы және оның бүгінгі жүргізушілері менің ақылына көркі сай әріптесім Асылзат Қабылбек. Ой, рахмет, және де сырбаз жігіт Жандос Сейдалин. Алдағы 2 сағат бойы қымбатты көрермен біз өздеріңіз үшін қызметтеміз. Біздің эфиріміз басталды. Экран алдына жақынырақ жайғасыңыз. Қазспорт арнасы қосулы болсын. Бүгінге дайындап қойған қызықтарымыз өте көп. Дәл солай, бай бейсенбі тек жақсылық әкелсін деген тілекпен біз өзіміздің эфирімізді бастаймыз. Иә, жаңа байқадыңыздар, Жандос бір өзінің элементтерін көрсетті. Демек, бүгінгі тақырыбымыз мәнерлеп сырғанау. Мәнерлеп сырғанау жайлы мәнерлі әңгіме қозғаймыз. Сол біздің дискуссиямызға сізде атсалса отырыңыз дейміз. Дәл солай. Асылзат, алдымен осы мәнерлеп сырғанаудың тарихына шолу жасаса қалай қарайсың? Тамаша, түп-түзу қараймын. Ендеше мәнерлеп сырғанау спорттық ойынде 1871 жылы танылды және де ең алғашқы әлем чемпионатын өткізу 1896 жылы басталған еді. Оған әуелі ер адамдар ғана қатысса, 10 жылдан кейін әйелдер де қосылды. Мәнерлеп сырғанау 1908 және 1920 жылдары жазғы олимпиадалар ойындарының бағдарламасына енгізілген болатын. Иә, ал 1924 жылдан бастап ол қысқы олимпиадалық ойындардың тізіміне көшті. Енді меніңше біздің елімізде мәнерлеп сырғанаудың жанкүйерлері өте көп сияқты. Қалай ойлайсың? Түсінікті болды, Асылзат. Демек, сен осы спорт түрін жақсы көресің, иә? Жақсы, қалай жақсы көрмеуге болады? Өте әдемі. Енді ол бір тұнып тұрған спорттан бөлек жаңа өзің айтпақшы өнер сияқты, иә? Бір басы бар, ортасы бар, соңы бар, әдемі бір қойылым. Олардың үстіне киетін костюмдері, әуендері, барлығы бір адамның тамсандырып қана қоймай, иә, оған деген құштарлығыңды, қызығушылығыңды арттыратын сияқты. Көзің тойып қарайтындай бір керемет өнер десе болады, иә, спортпен ұштасқан өнер. Бірақ асықпа. Енді мәнерлеп сырғанауды жек көрмесе де, оны үзбей қарайтындар, оның үстіне қатты жандай жақсы көрмейтіндер бар шығар енді. Енді білмеймін, бұл аса бір мүмкін емес сияқты. Бұл сұрақты біз керісінше бізді көріп отырған көзі қарақты көрерменге қойғанымыз дұрыс сияқты. Дұрыс айтасың, онда көрермендерге осы сұрағымызды қояйық. Бүгінгі интерактивтегі сұрағымыз қандай болмақ? Бүгінгі сұрағымыз мәнерлеп сырғанауды жақсы көресіз бе? Оған қатысыңыз бар ма? Немесе ұлдарыңыз, қыздарыңыз сол спорт түріне қатыса ма? Алған бір жетістіктері бар ма? Хаттарыңызды және де фото, видео, бейне материалдарыңызды біз төменде көрсетілген WhatsApp желісінде күтеміз. Сол жаққа хабарласып жіберіңіздер. Эфир барысында біз көрсетеміз. Дүйім жұртшылыққа паш етуге дайынбыз. Былайша айтқанда. Иә, дәл солай, құрметті көрермен, өздеріңіздің ойларыңызды, өздеріңіздің мәнерлеп сырғанау спорт түріне деген көзқарастарыңызды міндетті түрде жолдаңыздар. Біз тікелей эфирде көрсетін боламыз және Асылзат айтпақшы, бізге өздеріңіздің қызықты бейнелеріңізді, бейнесюжеттеріңізді, фотоларыңызды жіберуді ұмытпаңыздар. Ал қазір қымбат көрермен дайындалыңыздар. Адамға мотивация беретін, алға қарай жетелейтін керемет бір сюжетіміз бар екен. Таңғы бір мотивация болсын, иә? Иә, онда назарларыңыз экранда болсын. Мен спортпен айналысқым келді. Үйдегілер, мен гимназияда оқығам. Үйдегілер тек қана сабақ оқысам, оқысам, оқы. Ал күреске барып қайттым бір күнге. Там любительский ғой мектептің қасында. Сосын плаванияға келдім, плаванияға мен алған жоқ. Бірақ та разряд керек екен. Ал сен серлесуде адам көп емес.
мысалы плаванияға сол жылы 20 адам поступленияға берілсе, фехтованиядан 10-11 ғана адам. Мен негіз ол фехтование бар екенде, не спорт екенде білмейтін. Экзамен тапсырдым, там бірінші күні турник, аджимания, жүгіру. 11 адамның арасында 11-ші болып тұрдым. Мен инстаграмға кірсеңіздер сурет бар. При поступлении и после поступления, до и после деген сияқты. Мен көп кішкентаймын, мындай томпақпын. Турник қатысқаным 0, то есть деп ұстадым, болды. Көтерілу жоқ. Стадионды 5 минутта 5 күріп айналып жүгіру керек. Мен 5 минутта 1 күріп жасаған жоқ. Тренер бүйтіп қаратты, енді мейлі, көңіліме қаратты, ертең кеп шайқасып көр деді. Бірақ сен уже түспейтін шығарсың деген сияқты қылды. Ертеңгісін күні киіндірді, қолыма жаңағы қылыш берді. И жаңағы 11-ші, 11 адамның арасында бәрін ұтып кетті. Мен қолымда шпага, бұның ұзындығы 1 метр 10 сантиметр. Мынау клинок болып аталады, ең маңызды, шпаганың ең маңыздысы. Мына жерде наконечник. Бұл наконечник басылу керек. Примерно 1 килограммда негізі, егер ережелермен айтатын болсақ, 750 грамм. Бірақ басылу үшін 750 грамм болу керек. 750 грамм болмаса басылмайды. Сосын мында тройник бар. Тройниктан проклейка жүреді. Проклейкадан бітіп, осы наконечникке провод кіреді. Біз былай ұстаған кезде, біздің формамыздың ішінде былай шнур кетеді. Шнурдың аяқтан анау аппаратты көріп тұрған шығарсыздар, сол аппаратқа барып импульс береді. Сол импульстің арқасында біз түсіне аламыз, кімге ұпай беруге болатын. Юниордан бронза чемпионат Азии, 23-ке дейін золото, кубок мира золото, кубок мира бронза, азиатские игры серебро, чемпионат Азии взрослые серебро и лицензия на Олимпиаду. Елдің ойын өзгертіп жатырық. Өйткені біздің артымыздағы балалар өсіп келатыр. Олар бізге қарап командамен олимпиадаға лицензия алды. Біздің де мүмкіншіліктеріміз бар, деп ойлайды. Семсерлесуден шетте жүрген халық, ел, да, балалар, қыздар, олар да бізге қарап қызығады. Олимпиададан жеңіспен оралмаймыз деп үміттенеміз. Енді сол күні қолымыздан келгенін бәрін жасаймыз. Олимпиадаға жолдама ұтып алған кезде қандай сезімде болдыңыз? Сіз бірінші адам емесіз сұрап отқан. Бірақ сізге тура сол жауап берейін, бұған дейін қаншама адамға жауап бердім, айта алмаймын. Жеткізе алмаймын. Қанша жыл сен оны армандайсың да? Қанша жыл жұмыс істеп тер төгесің да? Қаншама ұрыс келіс бар, қаншама жеңісім бар, қаншама поражение, қара терің кетеді. Жылайсың қаншама, мен 11 жылда 110 рет жылаған шығармын мысалы. Жеңіп жыладым, жеңіліп жыладым. Айтамын, просто жеткізе алмаймын. Олимпиадада өзі 8 команда шайқасады. 8 команда. Әлем бойынша 83 команда. Сол 8 ғана олимпиадада шайқасады. Біз рейтинг бойынша қазіргі уақытта 5-ші болып тұрмыз. Мен бапкер ретінде айтатын болсам, ерлікті жаттықтырып жүргенім үшін бақыттымын. Өйткені ерлік ақылды, шапшаң және білікті спортшы. Ұлттық құрамадағы жас спортшы бола тұра, команданың жетістігіне бірден бір себепкер осы жігіт. Сондықтан ұжымымызда ерліктей жігіттің бар екеніне қуанамын. Алдағы уақытта Қазақстанның семсерлесу спортының болашағы ерлік Сертайдың қолында екенін бәрі түсінетін болады. Өздеріңізге ұнайтын, өздеріңіздің көңілінен шығатын іспен айналысыңыздар. Спорт болсын, телевидение болсын, жаңа бизнес болсын, ең бірінші жүрді өздеріңізге ұнасын. Шын жүректен бәр күштеріңіз салып жұмыс жасаңыздар. Тамаша өте бір әсерлі сюжет екен. Иә, шынымен де мотивация сыйлайды екен. Біздің жаңа тамашалағандарыңыз ерлік Сертай деген семсерлесуден спортшымыз, айтпақшы, ол биылғы Париж олимпиадасына жолдама алған спортшылардың бірі. Сондықтан ел намысын әлемдік деңгейде қорғап, елімізге
алтынмен қайтсын деген тілектеспіз. Иә, таңғы тілегіміз осындай болсыншы. Қараш енді, әр спорттың өзінің қызығы мен шыжығы бар. Жаңа ғана семсерлесу жайында айтып отқанда, ол жерде ең басы қарсыласты түйреп алу. Дұрыс па? Енді мен ана семсермен әрдайым қызық болатын. Қалай есептейді ана жер, қалай байқайды? Лезде жылдан болады, сонымен қатар анау үшкір кішкентай ғана. Қалай байқайды десем, сөйте, анау семсердің ішінде батырмасы бар екен. Ол батырмамен түйрегеннің өзінде қандайда бір күш қажет. 750 граммнан кем болса, ол есептелмейді екен ұпайға. Қызық, е? А, былай қарап тұрсаң, сыртынан қарасаң, бір аса бір қауіпті спорт түріне жатқызуға болатын шығар, е? Әрине, өте қауіпті. Ал былай, егер де спортшының дайындығына қарайтын болса, және де біздің жаңа сюжетіміздің кейіпкері Ертай ма? Иә, Сертай. Ерлік Сертай, иә. Соның түріне қарасақ, жалпы мінезіне қарасақ, өте бір оңай сияқты көрінеді, иә. Былай қарасаң, жаңа өзің айтпақшы, бұның қиындығы мен қызығы қатар жүретін спорт түрі. Неге оңай деп ойлайсың, айтайын ба? Неге? Себебі ол осы сюжеттің соңында өз айтып қалды ғой. Әркім өзінің сүйікті ісімен айналысса, ләззаттанады деп. Сондықтан көрініп тұр, ерлік өзінің сүйікті ісімен айналысып жүрген. Ал енді олай болса, біздің өзіміз бүгінгі тақырыпқа байланысты спортқа оралсақ. Ал біздің өзіміздің сүйікті ісіміз бар дейсің ғой, біздің өзіміздің сүйікті ісіміз осылай сіздерді таң атпастан оятып, керемет көңіл күй сыйлау. Иә, бүгінгі тақырыбымыз, қымбатты көрермен, мәнерлеп сырғанау спорты жайлы. Осы тақырыпқа қатысты суреттеріңізді немесе сұрақтарыңызды бізге жолдасаңыздар болады. Бүгін біраз ақпараттарды талқылаймыз. Сонымен қатар келетін қонақтарымыз да бар. Солармен керемет әңгіме дүкен құрамыз. Асылзат, енді мәнерлеп сырғанау жайлы қайта-қайта айтқаны қарағанда жанкүйер екеніңді түсіндім. Иә, ол жайлы қазір кейінірек айтып береміз. Енді жаңа айттың ғой, біраз ақпарат дайындап келген сияқтысың, жанкүйер сияқтысың деп. Мен негізі сырттай бақылаушымын. Маған бұл спорт түрі өте бір әдемі. Әдемі, нәзік спорт түріне жатқызуға болады. Жоқ, сөзсіз сенімен қосылам, бұл көркем спорт түрі. Дегенмен де, мен саған бір сұрақ қойғым келіп отыр. Қандай сұрақ? Осы мәнерлеп сырғануда бір күл бергенді көрмеппін. Неліктен, әрдайым қарасаң, осы көрермендер трибунадан мұз айдынына жұмсақ ойыншықтар лақтырып жатады. Неге? Иә, негізі басында спортшыларға гүл беретін болған. Бірақ кейін, енді гүл болғаннан кейін оның жапырақтары шашылады. Енді білесің ғой, оны әдемі беру үшін де арнайы бір білмеймін, сахнаға шығу керек шығар, енді әртістерге сияқты емес қой бұл. Ал мұз болғаннан кейін оның сапасы да нашарлай түседі, оның үстіне жапырақтар шашылып, кедергі келтіреді, оның үстіне оны жинауға уақыт кетеді, ал одан кейін жарыстың тоқтап қалады, жарыста біраз уақытқа кідіріп қалады. Сондықтан жанкүйерлерге кейінірек, негізі басында гүл лақтыратын болған, кейінірек жұмсақ ойыншыққа көшкен. Енді түсінікті. Бұның сыры осында жатыр. Жақсы. Ал енді бүгін тағы да сұрағым бар, мен сені бүгін сұхбат алатындай болып отырмын. Ал енді мәнерлеп сырғанау жаның жүйеді екен. Ал өзіңнің балаңды осы спорт түріне берер ме едің? Берер едім. 100% берер едім. Неге? Жаңа өзің айттың ғой, көркем деп, нәзік, әдемі деп. Менің ойымша адамның тепе-теңдік сақтау қасиетін, сонымен қатар қимыл қозғалысын да жақсартатын спорт түрі сияқты. Енді сен ойлашы, коньки теуіп көріп пе едің негізі өзің? Әрине. Теп аласың ғой, жақсы, иә? Ал оның үстінде тепе-теңдікті сақтап тұру өте қиын. Ал сондай қиындықпен олар түрлі трюктарды жасайды, түрлі элементтерді қолданады, түрлі би қимылдарын жасайды. Бұның ішінде бір өмір жатқан сияқты. Жақсы, иә, ол жерде адамның бұлшықеттерінде қатайтып, дене тұлға бойын әдемі қып, көркем қып көрсетеді. Айтады, мынадай сөз бар ғой, еңсеңді тіктегің келсе, коньки теп дейді. Ал осы сөзді біз бүгінгі күніміздің ұраны етіп алсақ, қалай қарайсың? Бәрекелді, онда бүгінгі ұранымыз еңсеңді тіктегің келсе, коньки теп. Тамаша, қымбатты көрермен, бүгінгі тақырыбымыз мәнерлеп сырғанау. Осы тақырыпқа қатысты алып қосарыңыз болса, WhatsApp нөмірімізге хаттарыңызды жазыңыздар, хабарға шығыңыздар, біз асыға күтеміз. Иә, дәл солай достар. Ал енді біз осы алматылықтар арасында сауалнама жүргізген едік. Олай болса, дәл қазір блиц сауалнамаға кезек берейік. Аяғымды құлаған кезде. Құлағында ана дұрыс қатты байламаған ғой. Сол кезде еще наоборот киіп алдым ғой бүйтіп.
Вообще қоман пайды негіз. Локты көк көрмесі құлайдың адамды. Бірінші, екінші қасты оқығам, Алматыға бірінші әткеп, медеуге апарғам мен. Құлаған кезде, я сол жүзамай, әкешем тыңдамай кетіп қалым содан. Құлап, қолым жарақаттаған. Аяғымда ортып алдым, және сол кезден бері тепкім келмейді мүзе. Андай бір темірген ұрылған қатты, қызарған сол кезде. Коньки тепкенде жоқ, ауыртқан жерім жоқ. Бірақ маған ұнайды коньки тепкенде. Коньки тепкенде алғаш рет өзімнің тіземді ауыртып алғанмын. Коньки тепкен кезде ең бірінші тіземді, ең алғаш рет қолымды ауыртып алғанмын. Мен былай коньки өзім қатты жақсы көрмеймін, мен өзім шаңғы тебемін. Былтыр мен бір-екі рет барғам медеуге. Сол кезде кішкене құлап қалғам, сол құлаған кезінде қасымнан жаңаға адам өтті де, сол кезде шашым қиылып кете жатады. Керемет. Біздің редакторлар қойған сауалды мен саған қойыншы. Алғаш рет конькиге тұрған кезде, конькиді аяғына киген кезде қандай жарақат алдың, есіңде шығар? Иә, әрине, коньки тепкен әрине керемет, әдемі, бірақ енді оңбай құлайсың. Өз басымен өткенім, алғаш шыққанда тізеден кеттім. Оңбай қайта-қайта құлап, енді құйрыққа да құлайтындар бар енді. Ол өте қауіпті бірақ. Ал мен негізі есімде жоқ, бір қай жағымен құлағаным есімде жоқ. Бірақ десе де мен де сол құлап-құлап әрең тұрғаным есімде. Бірақ көбінесе мен бүйтіп қолмен тұрып қалатынмын. Иә, қолымызға енді ол кезде қолғап кимейміз. Ондай ешқандай қорғаныш құралдары жоқ қой. Иә, ондай киімдер жоқ қой арнайы. Ал олардың ешқайсысын кимей, бірден мұз айдынына шығып кеткен кезде сол тарс етіп қайта-қайта қолмен ұстап қала беретін. Қазір жақсы тебесің бе? Қазір жақсы тебемін. Құламайсың. Бірақ кеше біз қозғаған экстремалды спорт түрі осы қалай сноубордқа тұрдым, солай конькиді қойдым. Неліктен? Маған сноуборд көбірек ұнайды. Көбірек жаныңа жақын болды ма? Қызық. Маған да коньки өте қатты ұнайды. Енді Алматыда тұратындардың барлығы коньки тебе алады деген ойдамын. Себебі бізде әр қыста тегін мұз айдындары ұйымдастырылады қалалықтар үшін. Ол өте керемет мүмкіндік. Сондықтан коньки ол деген денсаулықтың кепілі десе болады. Біз әрмен қарай жалғастырамыз. Жалпы жаңа айтып өттік қой, оңбай құлайсың деп. Біздің құлағанымызда ештеңе емес, спортшылардың. Сен көріп бедің олардың чемпионаттарда түрлі трюктарды жасап, айын алып келіп, аяғын көтере салған кезде бірнеше рет құлайтын сәттерде болады. Ал сол құлағаннан кейін олар оңбай бәлкім карьераларына, осы мансаптарына жарақатына байланысты, өте күрделі жарақат алып жатады. Сонымен қатар мен қатты уайымдайтыным жеке өнер көрсету емес, жұптық. Өте қорқынышты, уайымдап экранға байланып отырасың, ана қызды жоғары көтергенде лақтырғанда ай онау құласа оңбайды ау деп уайымдап отырасың. Ал сол жұптық жарыстарда кейбір элементтерді жасауға болмайды екен. Солардың бірнешесінен тоқталып өтсек. Біріншісі артқа қарап сальто жасауға болмайды екен. Өйткені бұл өте қауіпті. Және бұдан кейін екіншісі реквизитпен билеуге болмайды. Реквизитпен, ол да кедергі келтіруі мүмкін ғой. Мұзға зақым келтіруі мүмкін. Кедергі жасайды. Ал үшіншісі мұз үстіне жатуға болмайды. Жатқан адам енді сырғанай алмайды. Шынымды айтайын, мен алғаш рет коньки тебе үйренгенде мен сол үшіншісін жиі қолданатын. Мұздың үстінде жатумен өткен алғашқы күнім. Қорқынышты негізі. Қорқынышты. Сондықтан әр нәрсемен айналысар алдында ең алдымен ережесін үйреніп алған абзал болады. Бұған қатысты видеоларымыз бар екен, біздің әртестеріміз дайындап қойыпты. Көрейікші, біріншісі артқа қарап сальто жасауға болмайды дедік. Жақсы. Мінекей қараңыздар, мына жерде артқа сальто жасап жатыр, өте қауіпті. Бұны енді кәсіби мамандар істемесе, дәл қазір бұны жасауға рұқсат етілмейді екен. Ал енді жаңа ғана өзің айтып өткендегі екінші реквизитпен өнер көрсету қандай. Бұның да өзінің қауіпі бар. Өзіне зақым келтіруі мүмкін. Бұл енді кәсіби спортта рұқсат етілмегенімен бір шоу программаларда қолданылады жеке. Ал енді үшіншісі бар бізде жаңа ғана өзің айтқандай мұз үстіне жатуға болмайды дейді. Міне, көрдіңіздер ғой. Бұл да қазір кәсіби спортшылар арасында тыйым салынған әдістердің бірі. Жоқ, мен ойлаймын да енді ол мұз ғой. Мұздың үстінде суық. Қалай жатып билеуге болатынын қарашы.
Жоқ, менің ойымша, сен коньки теуіп жүргенде денең қызып тұрады. Мән бермейтін сияқтысың. Бәлкім, бәлкім. Өзімізде коньки теуіп келгенде жеңіл киім алып жүреміз, ыстықтап терлеп, өйткені бүкіл бұлшық етін, бүкіл тұла бойын іске қосып, сол жерде кәдімгідей физикалық ауыртпалық түседі. Енді жаңа айттық қой, спорт дегеннен кейін онда сәттілік пен сәтсіздік қатар жүреді. Бұл жерде кейбір жаңа айтқаным, кейбір спортшыларға сондай бір қисынсыз, келеңсіз жағдайлардан кейін өздерінің мансап жолдарына мәңгі бақи, қалай айтады, енді крест дейді ғой, қойылады. Бас тартуға тура келетін жағдайларда болып жатады. Енді мен қазір эфир барысында өзіме қатты ұнайтын бір фильм жайлы айтып беремін. Айта қойшы. Қазір айта берейін ба? Жарайды, онда есіңе сақтай тұр. Қазір біз көрермендерімізге арнайы репортаж ұсынбақшымыз. Солай ғой. Иә, ендеше қымбатты көрермен бірге көрейік, одан кейін мен сіздерге бір қызықты әңгіме айтып беремін. Күтеміз. Мұрат Иманалиев мұз алаңына арналған арнайы көлігін оталдырып жұмысына кіріскелі жатыр. Міндеті мұздың үстін айнадай жылтырату. Процесс әдетте жаттығудан кейін басталады. Біз өзіміз мұзды қараймыз. Кішкене мұз, кішкене беті су-су болып тұрса, кішкене суықтаймыз. Ну, мұздың беті су нормальный болсын деп. А так турнир кезінде біз наоборот кішкене суық береміз, потому что адам көп болса жылы болып кетеді іші. Фигурист мұздың үстінде әлемдік деңгейдегі рекорд орнату үшін спортшының шеберлігінен бөлек мұздың сапалы төселуі де аса маңызды. Кішкентай олқылықтың өзі 2-3 немесе 4 акселдің орындалуына кедергі келтіруі мүмкін. Сондықтан сырғанаушының жеңіске жету жолында Мұраттың да жауапкершілігі бар. Мен Денис Тенға мұз құйдым халық аренада. Денис Тен тоже көрдім, оны қарадым, бәрін тренировка жасап, қалай жасайды, соларға мұз құйдым. Сол үшін мен жұмысым ұнайды. Жастар өсіп жатыр. Енді жастар келіп көріп, бұл үшін біреу жұмыс істеймін деп, соларды үйретіп, кішкене көрсетіп. Тем более Алматыда мұз қазір көп ашылып жатқандар. Заливщик, жақсы заливщиктер болса, жақсы болады. Бұл Михаил Шайдоров ағымдағы жылдың 24-ші ақпанында Нидерланд корольдігі Тилбург қаласында өткен Challenge Cup ерлер бәсекесінде топ жарып, алтын медальға ие болды. Бұған дейін Қазақстанның мәнерлеп сырғанаудан абсолютті чемпионы Қытайдың Суньцин қаласында өткен халықаралық гран-при кезеңінде қола жүлдені еншілеген болатын. Олимпиадалық даярлау орталығында да мәнерлеп сырғанаудың болашақ жұлдыздары жаттығады. Көз алдарыңызда 2023 жылы жасақталған 6 және 12 жас аралығындағы қыздар командасы. Қазір оқу жаттығу жиынында күніне 2 рет дайындалады жаттығу. Хореографиядан басталады, сосын мұзда сырғанайды. Алматы облысының құрамасы болғандықтан үлкен спортқа бағыталамыз. Сол себептен түрлі жарыстарға қатыстырды. Қазіргі жарыстың мерзімі аяқталды. Соңғы жарысымыз болған 25 мамыр күндері болды. Осы Алматы қаласында болған. Сол жерде үш баламыз жүлделі орынға ие болды. Өйткені үш ұшақ баламызды қатыстыруға мүмкіндік болды бізде ол жерде. Ол ағай өте күшті, өте әдемі киінеді. Ол бізде қатты жасты өреді. Әлемнің мәнерлеп сырғанау спортында тұңғыш тарихи сенсация орнатқан Элизабет Тұрсынбаеваның ерлігі де, ел есінде әлі күнге дейін. Ересектер арасында Сальхов деп аталатын 4 айналымды бағындырып, Жапонияда өткен әлем чемпионатында күміс жүлдеге ие болды. Секіруден 4 айналым жасаған қазақ қызы спорттағы мансабын 2021 жылы аяқтаған болатын. Иә, қазақ еш спорттан кенде емес. Дархан даланың ұландары әлі-ақ көк байрағымызды желбіретіп, жеңіс тұғырына көтерілетіне кәміл сенеміз. Ең бастысы мәнерлеп сырғанаудан қазақтың атын төрткіл дүниеге паш еткен Денис Теннің жеңісі болашақ мәнерлеп сырғанаушыларға жұғысты болсын. Triple flip.
Қарашқанда керемет, я бұл жерде біздің болашақ олимпиада чемпиондары дайындалып жатыр десе болады. Және де осы орталықта арнайы тегін олимпиадалық резервке іріктеу өтіп жатыр екен. Егер де қатысатын болсаңыз, осы мәнерлеп сырғанау спортмен айналысатын болсаңыз, сіз үшін керемет мүмкіндік дегіміз келеді. Мүмкіндікті мүлт жібермеңіздер. Бәлкім чемпион атанып, алтыннан алқа тағатын бір біздің мақтанышымыз болатын шығарсыз. Жақсы, керемет. Ал енді асыл зат, осы биылғы Париж олимпиадасында біздің мәнерлеп сырғанаушылар қатыспайды. Өйткені? Өйткені, сен мен қазір бір блондинка сияқты қойдың ғой. Өйткені ол жазғы олимпиада ойындары, ал мәнерлеп сырғана ол қысқы олимпиада ойындарының тізіміне кіреді. Және де ол 2026 жылы Италияда өтпек. Және де Миланда өтетін әлемдік додаға біздің спортшылар осы күнден бастап қызу дайындық үстінде. Тамаша, тамаша. Жаңа біздің көрсеткен бейне материалымызда осыған тікелей қатысы болған еді. Жаңа айтып өттім ғой, енді мен бір қызықты дайындап келдім деп. Осы тақырыпқа байланысты менің бір көрген фильмім бар. Ол ресейлік «Лед» деп аталады, мұз. Өте әсерлі, өте, қалай айтсам болады, мотивацияға толы, өмірге деген құлшынысыңды арттыратын сондай бір керемет фильм көріп пе едің өз басын? Өзім көрдім, өте қатты ұнады. Ол жерде спортшылардың біз көрген нәтиже ғой, мұз үстінде. Олар сол нәтиженің артындағы таза еңбекті көрсетеді. Сұмдық еңбекті көрсетеді, бар қиыншылығын көрсетеді, жарақаттарын көрсетеді және одан бөлек жеке өміріне деген осылай кәсіби түрде спортпен айналысудың әсерін де көрсете алған. Егер көрмеген болсаңыз, қымбат көрермен, қарап көріңізші, сіздің де осы фильмнен кейін мәнерлеп сырғанау спортына деген махаббатыңыз ашылады. Өйткені мен алғашқы бірінші бөлімін көрген кезде қолымда орамал болған, сол орамалдан су-су болып, жасым тоқтамай, өте бір қатты әсерленіп шыққан едім. Рас айтасың, себебі мен өзім көргенде, мен де шыларман болып, сәл-сәл қалғам. Әй, жыладың ау. Қазір енді эфир барысында ұялып отырсың ау, бірақ жыладың ау. Жақ-жақ-жақ-жақ. Тамаша. Олай болса, бізге адамды көрермендерге сауалнама жолдаған едік. Мәнерлеп сырғанауға көз қарасыңыз қандай деп, бізге кері байланыс жасап, хаттарын жолдап жатқандарыңызға рахмет. Бізге келіп жатқан хаттар бар. Былай дейді. Өзім бала кезімде мәнерлеп сырғанауға біраз уақыт қатыстым, бірақ кәсіби түрде айналыспадым. Бірінші сынып оқитын қызымды осы спортқа бердім, дейді Сара есімді көрерменіміз. Және де Хамид Насырұлы есімді көрермен жазыпты. Мәнерлеп сырғанау өте керемет қой. Бірақ мен тек қана сырттан оның көрерменімін, сырттан ғана сараптап отырамын, дейді. Шынымен. Расымен. Эфирдің басында айтқаның рас екен сенің. Мәнерлеп сырғанау спортын жақсы көретін адамдар өте-өте көп екен. Я қымбатты көрермен, әрмен қарай біз хаттарды асыға күтеміз. Бүгінгі тақырыбымыз мәнерлеп сырғанау спорты жайлы. Және де менің білуімше, бұл қазір жастардың арасында кеңінен насихатталып жатқан спорт түріне жатқызуға болады. Сондықтан да сәйкесінше оның жанкүйерлері де көп болуы тиіс. Суреттеріңізді жіберіңіздер, қандай да бір жеңіске жетсеңіздер, жүлделеріңізді жіберіңіздер. Біз эфирде көрсетеміз, білесіздер, біздің бағдарлама интерактивті түрде жүріп жатыр. Ал біз эфирімізді әрі қарай спорт жаңалықтармен жалғастырамыз. Экраннан алыстамаңыздар. Маңғыстаудың барысы кім? Футболшылар елге жүлдемен оралды. Ол үшінші рет олимпиадаға барады. Гүл отырғызбақ болған Бекхамның басы дауға қалды. Стөл теннисінен ұлттық құрама көшбасшысының бірі Кирилл Герасименко Парижде өтетін олимпиадаға лицензия алды, деп хабарлайды Туризм және спорт министрлігінің баспасөз қызметі. Ол бұл мүмкіндікке көптеген рейтингтік жарысқа қатысып, тұрақты ұпай жинау арқылы қол жеткізді. Халықаралық стөл теннисі федерациясының жаңарған рейтингінде ол Азия құрлығында жолдамасы жоқ ойыншылар арасында ең жоғары орынға жайғасты. Айта кетейік, Герасименко осымен үшінші рет олимпиадада сынға түседі. Осыған дейін Кирилл Рио және Токио да ел намысын қорғаған еді. Қарағандылық биосфера Босния және Герцеговина елінде өткен әуесқойлар арасында шағын футболдан Еуропа чемпионатының қола жүлдегері атанды. Елге жүлдемен оралған футболшыларды жанкүйерлері мен туыстары ыстық ықыласпен күтіп алды. Жазғы турнирге бет алдық, ол жақта аздап ойын қиындай түседі. Оның үстіне паркеттен жаңа шыққан соң бұл лигада ойнау оңай болған жоқ.
бір жарысты артта қалдырдық. Дайындықты әрі қарай шыңдаймыз. Қарағандылық команда топтық сында үздік өнер көрсетіп, плей-офф кезеңге бірінші орынмен шықты. 8-1 финалда Словениямен кездесіп, Диас Егінжановтың жалғыз голы ширек финалға өтуге мүмкіндік берді. Осыған дейін өткен біріншілікте топ жарған фавориттер Әзірбайжан, Румыния құрамалары ширек және жартылай финалда қарсылық танытты. Жартылай финалда Әзірбайжанмен өткен ойында екі таймда да есеп ашылмай, пенальти сериясымен жалғасты. Бұл кезеңде отандастарымыз барлық соққыны сәтті орындап, жартылай финалға жолдама алды. Ал жартылай финалда 5 дүркін Еуропа чемпиондары Румыния құрамасы жергілікті командадан айласын асырып, финалдық кезеңге шығу жолында ел құрамасымен сайысқа түсті. Алғашқы таймда гол соғып, алға шыққанымен қарсылас есепті теңестіріп, пенальти сериясына жеткізді. Бұл жолы сәттілік серік болмай, Виталий Григорьев тепкен доп қақпа бағанасына дейді. Осылайша Румыния финалға шығып, биосфера үшінші орын үшін таласты. Франциямен өткен кездесуде 2-7 есебімен қарсыласты тізе бүктіріп, Еуропа чемпионатының қола жүлдегері атанды. Румыниядан бөлек Әзербайжан командаларда оңай шағылатын жаңғақ емес. Олар чемпиондар. Біздің қарсыластарымыздың барлығы дерлік мүйізі қарағайдай фавориттер. Енді қарағандылық биосфера аздаған демалыстан кейін алдағы Қазақстан біріншілігінде дайындықтарын бастайды. Ақтау қаласында қазақ күресінен Маңғыстау барысы турнирінің жеңімпазы анықталды. Аталмыш бәсеке Қазақстан барысы республикалық турнирінің іріктеу жарысы болып табылады. Іріктеуде жасы 18-ден асқан салмағы 90 келіден жоғары 16 балуан Маңғыстау барысы атағына таласты. Тағы бір айта кетерлігі, жасы енді ғана 18-ге толып, ірі додаға тұңғыш рет қатысып жатқан жастардың боз кілемдегі шеберлігін жанкүйерлер мен аға буынның оң бағасына ие болды. Халықтың батасын алып, осы батыр бауырларымыз бұйыртса, биылғы жылы Қазақстан барысында енді Маңғыстау шыққан Қазақстан барысы болу керек енді. Өйткені барлық облыс арасында да батырлар алып жатыр. Осы Нұрдәулет бауырымыз қазір енді іріктеуден аман есен өтетін болса, оның уақыты келген отады. Маңғыстаулық жанкүйерлер Қара Бура лақап атымен танылған Нұрдәулет Жарылғаповтан көп үміт күткен еді. Осыған дейін 7 мәрте облыстық кезеңде топ жарып, 2 мәрте басты бәсекеде жүлдегер атанған тәжірибелі балуан бұл жолы да білгенінен жаңылмады. Финалдық кезеңде қарсы топтан қарсылас шыдатпай топ жарған туған інісі Дәурен Жарылғаповпен кездесті. Алайда жанкүйерлер ағайындылар арасындағы тартысты тамашалай алмады. Боз кілемдегі шешуші сәтте ағасымен белдесуден бас тартқан Дәурен жолын Нұрдәулетке берді. Енді алдағы уақытта Қазақстан барысының қола жүлдегерінде алдым, күміс жүлдегерінде алдым. Осы жолы енді Құдай қаласа алтын аламын деген ойдам. Соған әрекет жасап, дайындалып, сол Маңғыстау облысына алтын тұяқты алып келеміз деген ойдамыз. Қарт Каспий жағасындағы іріктеуде Нұрдәулет Жарылғаповпен финалдық кезеңге дейін сүрінбей жеткен Дәурен Жарылғаповта Қазақстан барысы 2024 турнирінде бақ сынауға мүмкіндік алды. Атақты спортшы қоғам қайраткері Дэвид Бэхэм өзінің жаңа хоббиі туралы айтып, әлеуметтік желіні шулатты. Спортшы желіге өзінің раушан гүлдер отырғызып жатқан видеосын жариялаған еді. Алайда желі қолданушылары, сізге гүл егіп үйрену керек, келесі жолы гүлді аяқ киіміңізге отырғызыңыз деген секілді жағымсыз пікірлер жаудырған. Бұл сыннан кейін Бэхэм гүлдерді қайтадан дұрыстап отырғызған көрінеді. Өз кезегінде спортшының жұбайы Виктория Бэхэм отағасы гүлдерді баптауды арнайы маманнан үйреніп алды деп жазба қалдырды. Құрметті көрермен, біздің алғашқы қонақтарымыз студиямызға келіп жайғасты. Ол де мәнерлеп сырғанау спорт бойынша бапкер құраманың экс-мүшесі Әділ Жарболов және біздің жас мәнерлеп сырғанаушымыз Сымбат Рахымбек. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Көргенімізге қуаныштымыз. Біз де қуаныштымыз. Көңіл күй барлығы ойдағыдай. Иә, бәрі ойдағыдай. Еш уайымдамай, қобалжымай бір әдемі сұхбат жасайық, иә? Өйткені біздің көрермендерге де қазір біздің қоятын сұрақтарымыз қызық, жауаптары да қызық. Айтып беріңізші, сіз бапкер ретінде ең алғаш Сымбатпен танысқан кезіңіз қалай басталды? Сымбат негізінде жарты жыл бұрын мұздың үстінде көргем. Басқа жаттығушылармен жұмыс істеп жүрген кезде. Сол кезде өзім ойымда осы қызбен жұмыс істеп көру керек алдында. Сосын осы бір ай болды, Сымбат біздің командамызға ауысты. Енді көреміз қалай арғалай болады екен. Демек бірден өнері көзіңізге түсті. Иә.
баланың өзін несі бар дейді ба? Потенциал, өзінің стилистикасы болады, қалай сырғанау керек екен, қалай секіру керек екен, соның бәрін. Жалпы шәкірттер қалай іріктейсіздер осы? Сымбат сияқты байқап қалып таланттарды шақырасыздар ма? Әлде сіздерге ата-аналар өздері әкеліп жата ма? Қай жағына басымдырақ сіздерде талдау? Ол біріншіден спортшының өзін ынтасы, жаттықтырушыды өзіңе таңдауды. Өйткені араларында түсініс болмаса, онда жұмыс болмайды. Сымбат сияқты қанша жасынан бастадың мәнерлеп сырғанауды? 6 жасынан бастадым. Қазір 13 жаста. А қай жерге ең алғашқы ұстазың кім, жаттықтырушың кім? Ең алғашқы ұстазым Олеся Богдановна. Джуниор мектебінде ашылған. Ол және Алматы қаласында, иә? Сол жерде қанша жыл үйрендің? 3 жыл. Одан кейін қай жаққа ауыстың? Одан Надежда Юрьевна деген тренерге ауыстым. Демек, сол бір орталықта үйрендің ғой, иә? А осы жақында сіздерге келді ма? Иә, қазір осы жерде облысқа ауысайын деп отыр командасына, олимпийский деревняда несінде. Ал сіз өзіңіз қалай бастаған едіңіз кезінде бұл спортты? Мен ба, денсаулық үшін. Иә, мамамыз екеуміз кетіп барып жолда скрипкамен айналысқанмын, сол кезде қатты ауырып, мұрнынан соғып, гайморит, сол тренерге жолыққанбыз. Сол кезде доктор наук дейді ғой, по фигурному катанию Кирилл Адольфович. Ол көшіп кетті Қазақстаннан. Бірақ та ол қазірге единственный доктор наук, доктор наук по фигурному катанию сказался. Сол айтқан, так жазыл, көреміз қалай болады екен. Сөйтіп содан кейін 40 кеттім, сөйтіп ақырында бақырды. Ол қанша жаста болды? Мен кеш бастадым, 10 жаста болды. Жақсы, енді біз эфир басталғалы асыл зат екеуміз айтып отырмыз, мәнерлеп сырғанау денсаулыққа пайдалы, барынша айтып жатырмыз. Ал енді кәсіби маман ретінде өзіңіз айтыңызшы, несімен пайдалы? Өзіңіз айтып отырсыз, денсаулыққа байланысты сол жаққа бет бұрдым деп. Қандай пайдасы бар денсаулыққа? Нақты айтқанда. О, көптеген, көптеген айта берсе көп уақыт керек оған. Негізінде үлкен университеттерде үйретеді оның бәрін қалай болады екен. Біріншіден ол температура. Мұздағы температура өте салқын. Сол крио баня дейді ғой қазір көбісі. Модно кетті крио баня. Сол сияқты негізінде. Екіншіден скоростной силовой спорта, цикличный спорта, опорный двигательный аппаратқа көптеген үлес жасайды. Сосын сложный технический вид спорта, әдемі, асанка. Сосын спортшылар енді жай адамдар сияқты емес та, спортшылардың денелері басқалай болады. Иә, көрініп тұрады, сыртқы келбетінен көрініп тұрады. Ал Сымбат, енді тренер бапкеріңіз айтып отыр денсаулыққа байланысты деп. Ал енді 6 жасында кішкентай кезінде не түрткі болды осы спортқа бет бұруға? Әлде бір мықты бір спортшыларға еліктеу болды ма? Кішкентай жасымда телевизорда мықты-мықты мәнерлеп сырғанайтын қыздарды көрген соң өзімде сырғанғым келді. Әлет келді, жарайсың. Демек, өзіңнің жеке бір арманың болды. Атаның айтқан кезде қандай көзқараста болды? Қолдады. Тамаша. Алдағы уақытта енді ең алғашқы осы мұзға тұрған кездегі әсеріңмен айтып берші, әсеріңмен бөлші, қалай болды? Қиын болмай ма? Қиын болды. Бірақ жәймен-жәймен үйреніп кетесің. Ал жаңа біз сюжеттерді көрсетіп жатырмыз, төрт айналым, төрт түрлі поворот, төрт рет жасайтыны бар, түрлі трюктар бар, аяқтарын көтеріп, сондайлар жасай аласың ба? Иә, жасаймын. Қандай күшті. Мұздан құлаудан қорықпадың ба негізі? Жарақат алудан негізі көбісі қорқады. Қатты қорыққан жоқпын. Кішкентай кезінде бір қатты жарақат алып құлап қалса, беті қайтып қалады балалардың. Бұл енді бұл спорт түрінде балалардың қызығушылығын қалай сіздер үнемі солай оятып отырасыздар бапкер ретінде? Қолдайсың негізінде жаңа элементтерді үйренген кезде, тройной, четверной прыжоктар дейді ғой, өте қиын болады негізінде балаларға. Ұстайсың, андай удочка деген болады, лонжо трапециевидный деген, сонымен бәрін ұстап тұрасың да сөйтіп үйретесің ақырындап, жәймен. Бірақ та құлаған кезде енді қолдайсың, алда үлкен үміт бар деп. Өздері жақсы көреді бұл спорт, келеді, шолданады.
Ал негізі қанша жастан бастап сіздер қабылдайсыздар кішкентай балаларды? Қазір 5-тен 4-тен қабылдап отыр көбінесе. Ең 6 жастан. Ал қатысу тегін бе? Кейбір тегін мектептерде бар, клубтарда бар. Біздің Алматы қаласында бар ма тегін мектептер? Бар. Тегін группаларда бар. Ал сіздің тәлімгерлігіңізде неше бала бар? Қазір ма, мен неше түрлі клубтармен жұмыс істеп жатырмын, тренер-консультант болғансын. Осы Қазақстанға оралғаннан бері қазір көптеген жас спортшыларға көмектесем деген өзім ұмтам бар да. Келешекте жақсы спортшылар болсын дегенде. Олимпиадалық даярлау орталығында да қызмет жасайсыз? Иә. Ал біздің балапандарымыздан, кішкентай осы спортшыларымыздан қандай үміт күтесіздер, қандай жүлделер күтесіздер? Немесе бар ма сіздің шәкірттеріңіз осы мақтанып айталатындай, осындай жерден осындай жүлде алып келдік дейтіндей? Дияс Жиренбаев мемен сырғанаған кішкентай кезінен бастап тренер прожекторға дейін дейді ба. Сосын Денистің академиясын ауыстырды Диасты. Ол кезде мен басқа мемлекетке контракт кетіп қалғам, жұмыстармен өзім. Сол Дияс Жиренбаев көп негізінде. Айта берсе, қазір Ботина, Сабин дегенде спортшылар көп. Қазір құраман 40-50% сол. Солар мен шәкірттерім. Жұмыс бастаған, мен бастап, сол екі двойной тройной прожекторын бәрін қойған. Жақсы, ал енді біз ересектер арасында жұптық өнер көрсетуді жиі көріп жатамыз. Ал балалар арасында жұптықты көп көре бермейміз. Не себептен? Балаларға қайсысы ыңғайлырақ үйретуден? Жеке өнер көрсету ме, әлде жұп болып па? Жеке мәнерлеп сырғанауда әртүрлі не бар ғой, одиночный катание дейді, парный катание, танцевальный пара и синхронный катание. Кім қай жерге қатысқысы келеді, сол жаққа барып жазылады. Кішкентайынан қатыса беруге болады, шектеу жоқ ондай? Шектеу жоқ. Ал не шектеу демекші? Қанша жасқа дейін кәсіби түрде айналысса болады? Одиночный катанияда 23-24 жасқа дейін. 24 жас. Ерте аяқталады екен, карьера ерте аяқталады екен. Барлық катанияда 28-29 болды. Ал осы кәсіби маман болу үшін қанша жастан келген абзал? Кәсіби маман болған үшін жаттықтырушы ма? Жоқ, осы спортшы болу үшін. Сіз айттыңыз ғой, 4-5 жастан қабылдай береміз деп. Ал осы олимпиадаға қатысатындай спортшы болу үшін, әлемдік деңгейде көк байрақты желбірету үшін қанша жастан? Олимпийский цикл плюс-минус 6 жастан. 6 жастан, иә. Кеш емес пе 6 жас? Жоқ. Жақсы, иә. Әр 6 жастан ең оптимальный дейді ғой, көбісі оптимальный. Уже баланың аяқтары қатайған кезде, арқасы жұмыс істей бастаған кезде сол кезде бастау керек деп. Ол менің ойымша. Тамаша. Осы жерден әңгімемізді үзе тұрып, қазір таңғы жаттығу айдарына берейік, одан кейін әңгімемізді әрмен қарай жалғастырамыз. Эфирде таңғы жаттығу. Қайырлы таң құрметті көрермен, бұл таңғы жаттығу айдары. Сіздермен әдеттегідей мен, Ерасыл Тасболат, және менің көмекшілерім Бердібек пен Әсел. Жаттығу жасауға дайынсыздар ма? Ендеше біз бастаймыз. Біздің алғаш жаттығуымыз қолымызды белге қойып, басымызды оңға және солға бұрамыз. Бұл біздің мойын бұлшықеттерімізге өте пайдалы. Түсінікті ме? Ендеше кеттік. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Келес жаттығымыз қолымызды бүгіп, желкемізде қоямыз. Және екінші қолымызды шынтағымызды ұстап, екі жаға еңкейеміз. Түсінікті ме? Ендеше бастаймыз. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Келесі жаққа. 1, 2, 3, 4, 5. Тамаша. Келесі жаттығу жасау үшін екі аяқ иық деңгейінде қолымызды белге қойып, арқаға шалқаямыз. Дайынсыздар ма? Ендеше кеттік. 1,
екі, үш. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Біздің соңғы жаттығымыз, қолымызды жартылай бөліп, кеудесімізді қойып, артқа қарай созамыз. Бұл жаттығу біздің кеуде және арқа бұлшықеттеріне өте пайдалы. Дайынбыз ба? Ендеше бастаймыз. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Тамаша. Құрметті көрермен, бүгінгі біздің жаттығулар легі осымен тәмәм. Сіздермен бірге болған мен Ерасыл Тасболат, және менің көмекшілерім Бердібек пен Әсел. Келесі кездескенше, хош, сау болыңыздар. Я қымбат көрермен, біз жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыбымыз мәнерлеп сырғанау спорты жайлы. Қонақтарымызбен сұхбатымызды, сүбелі әңгімемізді әрмен қарай жалғастырсақ. Енді жарақатты жайлы айтайықшы, бұның қызығын айттық, денсаулыққа пайдалы дедік, пайдасын айттық. Енді сымбат айтшы, осы спортпен айналысып жүріп, жарақат алған кезің болды ма? Иә, болды. Бір рет лотқа бетіммен құлағаным болды. Одан кейін бетің қайтып, одан айналысқын келмей қалған жоқ па? Жоқ. Неткен табандылығы. Ал сізде, айтып беріңізші, сондай бір жағдайлар болды ма? Қатты есіңізде қалған осы, бәлкім чемпионаттарда ма, бір трюктарды жасаймын деп, сәтсіз шығып қалған кездері? Жарыста, Алматыда, біреудің стразигі бар ғой, әдемі костюмы, сол ақыланы. Программаның соңында бір вращение анаған кезде, каскадтан шыққан кезде. Конькидің астына кіріп кетті. Ердің жартысы тіспен мұзға түскен ғой, сол кезде бетіп кетті. Вращение жасап, бітіріп, сосын шыққан кезде главный судья. Ай, молодец, жартысы. Ал негізі сондай бір қателіктер үшін әділ қазалқасы балдарды алып тастайды ғой, ау? Сондай бір қателіктер үшін ұпайларыңызды алып тастай ма әділ қазалқасы? Иә. Ол енді сіздің кесіріңізден болып тұрған жоқ қой, мұздың сапасына болып тұр ғой, демек дұрыс тазаланбауына. Бізде определенный правила бар дейді, сол правиламен. Оған қарамайтын болып тұр ғой. Қарамайды, иә. Бірақ та негізінде ол келешекте көп аталайды, технический заливка дейді ғой, мұздағы. Соны қазір дамытып жатыр күннен күнге. Қазір өзім көріп жатырмын, 20 жыл өтті ма, содан бері 25-30 жыл өтті сол кезден бері. Қазір басқа деңгейде. Мен қазір 33-те. 33-те. Енді ерте жастан бастайды ғой бәрі. Иә, иә, иә. Жақсы, керемет. Ал енді осы бапкерлікпен айналысу үшін қандай да бір лицензия керек қой, ә? Сертификация дейді, по уровням. Қандай категорияға өзің өткізесің, университетті бітіру керексің, бакалавриат обязательно. Сосын магистратура өзің қалауынша. Докторантураға барамын десең, өз қалауынша. Бірақ та сертификация обязательно, международный и внутри страны. Енді жаңа бір сөзіңізде шетелге көп шыққаныңызды айттыңыз, сол жақта кімдермен жұмыс жасадыңыз, және қазіргі таңда сізді шетелдік фигуристтар шақыра ма? Жұмыс жасауға келісім шарт бар ма араларыңызда? Иә, бар қазір, көреміз, келешекте қазір ойлар бар. Алдында Австрия сборының екінші нөмірін баламен жұмыс істегенмін, сосын Москвадан қазір Нина Мозер деген тренер бар ғой. Парным катании, российский тренер. Сон Курамасын жұмыс істеп жүр. Сосын Ресейден. Сосын қытайлық спортшылармен де жұмыс істеген нем бар, опытым бар. Сосын тағы да американдық спортшылармен де шыңқан. Қазір американдық бір спортшылармен тоже жұмыс істеп жүрмін. Тамаша. Сіз оларға арнайы барасыз ба, әлде олар сізді іздеп Қазақстанға келе ме? Бірінші танысқан кезімізде ол жарыстарда ауысамыз дейді, сосын келеді, ошаққа келеді, мен ар жаққа барам, сөйтіп сондай взаимообмен. Енді әлемдік аренада топ 3 елді айтыңызшы, осы мәнерлеп сырғанау бойынша жақсы өнер көрсетіп жүрген.
Мен ойымша Япония, Россия и Америка құрама штаттар. И Канада. Ал біз топ 10-ға кіре аламыз ба, топ 20-ға кіре аламыз ба? Қазақстанский фигурный катание топ 20 ішінде. Келешекте үміт бар, жоғары деңгейге көтерілеміз деп. Өйткені бір ғана, төрт ғана спортсмен емес, одан да көп спортсмендер болу керек. Көптеген жарыстарда ұту үшін. Жақсы, сіз жаңа айтып өттіңіз, жасыңыз 33-те деп. Демек, бізде Денис Тен 93-ші жылғы, ол да бір қатарлас болып тұрсыздар ғой, бірге өнер көрсетпедіңіздер. Иә, есімде, екі жас менен кіші ғой. Есімде бірінші жарыстан екеумізді кішкентай болғанбыз жарыста, балуаншылықта. Екеуміз жүгіріп жүрген кезде. Главный судья соревнований. Тыншырақ, тыншырақ. Есімде, ол бірінші номер ба? Абзал екінші номер, біз сосын Артем деген бала бар, Храмовка, Америкада жұмыс істеп жүр. И мен төртінші орында болам. Сымбат, енді айтып берші, осы уақытқа дейін алған жүлделерің жайлы. Қандай чемпионаттарға қатыстың, қандай орындар алдың, жетістіктерің бар ма? Шымкентке қатысқанмын. Ол жақта нешінші орын алдың? Ол жақта... Мен көп болдым, 4-ші, 5-ші орындар, 3-ші кейбір кезде. Және Қырғызстанға барғанмын, Бішкекке. Астанада болады, және осы Алматыда болады, Уральскта болады, көп жерлерде болады. Осы спорттың арқасында Қазақстанның түпкір-түпкірін бәрін аралап, енді шетелді де бағындырасың, я бұйырса. Ал енді өзің жаттығуға күніне неше уақыт арнайсың? Лөттің алдында разминка 30 минут болады, содан кейін лөт 1,5 сағат болады. Лөттің кейін ОФП 1 сағат, сосын тағы да 1,5 сағат лөт болады. Енді біздің көрермендерге түсініктірек болу үшін айтайықшы, қай жерде сіздердің орталықтарыңыз? Біз енді менің білуімше Халық Аренада бар бізде, иә? Халық Арена, Сұңқар, Алматы Арена, Олимпик, Балуаншолақ, Рахимжан, Димаш и ЦОП, Центр олимпийской подготовки, деревня. Осы Алматы қаласы бойынша осы жерлерде бар, иә? Ал сіздер дәл қайсысында айналысасыздар? Біз болса, қазір ЦОПта. Жаз болған соң көптеген мұздар ақындап өзінің жұмыстарын тоқтатып атар. Қазір ЦОПта, Центр олимпийской подготовки, деревня, олимпийская деревня, сол жерде, ОТС. Енді бұл спортты жаңадан берді біз жандос екеміз қоймай жатырмыз, әдемі спорт, нәзік спорт, гармония деп, киім үлгілері деп. Бұны қымбат спорт түріне жатқыза аламыз ба? Бұлардың спортшылардың арнайы аяқ киімдері, конькилері, үстіндегі киімдері, солардың барлығының құны қанша болады? Разный разряд дейді. Иә. Әртүрлі деңгейде әртүрлі баға болады. Негізінде я бұл қымбат спорттың түрі деп ойлаймын. Жаздық түрлерде ол гольф болса, бізде қыстық түрлерде ол мәнерлеп сырғанау. Ал коньки таңдаған кезде, мысалы біз қазір енді медеу мұз айдынына барсақ, кез келген конькиді алып теуіп кете береміз. Енді біздікі бір әуесқой спорт түріне жатқызуға болады. Ал сіздердікі кәсіби маман ретінде қалай таңдайсыздар конькиді? Қандай ерекшеліктері бар конькилеріңізде? Бастапқы магазинге барған кезде, я где-то 80 мың теңгеде тұрамын. Бірінші коньки Джексон деген бар. Идея деген конюктор бар, аяқты нық ұстайтын конюктор керек. Және де лезвиясы жеңіл болу керек. Сосын алдындағы зубецтер бар, соған деді 6-7 дюйм қашықтық керек өзінің лезвиясынан. Сол әртүрлі негізінде нелер бар, магазинде көмектеседі. Кейінгізде бәрінде қалай ол керек екен конькилер. Енді бапкерлік жайында тағы да сұрақ қойғым келіп отыр. Сіздер осы Қазақстан бойынша көп деген балаларды бапкерлікпен айналысып жатыр, дайындап жатыр. Сіздің өзіңіздің ерекше бір жеке методикаңыз бар ма, әлде барша Қазақстан бойынша ортақ бір тәжірибемен дайындай ма? Стандарттар бар, определенный стандарттар. Университеттерде үйретеді бәрін. Сертификация алған кезде тоже үйретеді оның бәрін. Бірақ та әр жаттықтырушының өзінің несі бар дейді, комбинациялары сол
Купил, хорош. Да, вы методика не сбоптер, вы не кашнус гемит купил. Жахса, он да купил, не сда сахта покалек. Холы был себе, здесь курумин дергес, матеки улерин зембер, хермит лек был себе, осо спорт турни, елик тип жирген, айнал сыв жирген, жас урин дерге деген. Я это ли кинес? У тебя дема, курдили, брахта, халайца вот. Бастаган сын снис. Жақсы көресі, бір адам жақсы көрегендей, ол спортқа қазір қанша жылы өтті, до сих пор өзім ол спорт сүйем. Қандай күшті. Бір жыл болған кішкене мұздан артаман тұрайын деп, шыдаман қайттан шық кетті. Қатысыңыз, бұл спорттыры өте жақсы. Сымбат, сен не айтасың? Мәнерлеп сұрғаны, әдем спорт болынан болған мен қиын спорт деп ойлаймын. Бірақ үйренсен, ұнатсан, тез үйреніп кетесің. Тамаша. Көп-көп рахмет енді студиямыздың төріне келіп, біздің көрермендерге де, бізге де бір пайдалы ақпарат айтқандарыңызға. Алдағы уақытта шәкіртіңіздің жетістіктері көп болсын дейміз. Жемісті күндеріңіз көп болсын. Ең бастысы толағай табыстар тілеймін сіздерге. Рахмет. Көп рахмет сіздерге. Ал біз дәл қазір көрермендерге осы аптада өтетін спорттық шараларға шолу жасаймыз. Экраннан алыстамаңыздар. Кімге жанкүйер боламыз? Баскетболдан бастайық. Нақтырақ айтсақ, торға доп салудың жаңа әдісі туралы. Ағымдағы жылдың 15-16 маусымында Атырау қаласында баскетболдан Атырау Квест 3-3 халықаралық турнирі өтеді. Бәсеке финалистері World Tour Masters Алматы 2024 ойына жолдамалады. Болашақ Майкл Джорданның ізбасарларын көру үшін тіркелуге асығыңыздар. Көптен күткен ұлы той. Қазақстанда 11-ші премьер лигаға дайындық қызу жүріп жатыр. 15-ші маусым, сенбі күні 3 кездесу өтеді. Қайсар Тұран, Шахтер Атырау және Тобыл Қайрат командалары ойнайтын болады. Сүйікті футбол клубыңызға жанкүйер болу үшін ойынның уақыты мен өтетін орнын нақтылаңыз. Олар сіздер үшін барын салуға әзір. Асылзат, қандай керемет сұхбат болды, я біздің келген меймандардан мен өзім үшін көп ақпарат алдым. Осы спортқа деген шыны керек көзқарасым өзгерді. Саған қалай? Я маған да қатты ұнады. Жалпы менің ойымша спортшылар дәл осы мәнерлеп сырғанау спортмен айналысатын спортшылар аса бір байсалды, сабырлы келетін сияқты, байқадың ба? Негізі, я дұрыс айтасын, олар көп сөз емес, көп әрекетпен, іспен дәлелдейтін адамдарға, сол адамдар қатарына жататыны көрініп тұр. Я, достар, келесі сағатта бізде тағы да қызықты сұхбаттар болады, жаңа меймандар келетін болады, сондықтан біздің WhatsApp нөмірімізге өздеріңіздің сауалдарыңызды және осы спортқа қатысты тағы да қандай айтылмаған сұрақтар бар, қойылмаған сұрақтар бар, міндетті түрде жазып отырыңыздар, біз оны қоятын боламыз. Бүгінгі тақырымыз мәнерлеп сырғанау спорты. Біз хаттарыңызды асыға күтеміз, ал қазір біз шағын ғана жарнамаға кезек береміз. Арнамыздан алыстамаңыздар, қызықтар өте көп. Қатарымызға жаңадан қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Эфирде спорты таңда бағдарламасы және оның жүргізушілері Жандос пен Асылзат. Біз екінші сағатымызды бастаймыз. Қызықты ақпараттар, тың жаңалықтар, көрермендердің жолдаған ой пікірлері мен спорт саласының жұлдыздарының сұхбаты. Осының бәрі біздің арнамызда. Арнамыздан алыстамаңыздар, сағат 9-ға дейін біз сіздермен бірге боламыз. Бүгінге дайындап қойған қызықтарымыз өте-өте көп. Дәл солай, сол себепті Қазспорт арнасы, яғни Қазспорт арнасында спортты таңда бағдарламасы күнге таңертең сіздерде қосулы болсын, біз сіздерге қызмет етуге әрдайым әзірміз. Біз әрмен қарай жалғастырамыз, жалпы бүгінгі біздің тақырыбымыз мәнерлеп сырғанау спорты жайлы. Дәл солай, және бүгін мәнерлеп сырғанаушы. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері Денис Теннің туған күні. Мәнерлеп сырғанау жайлы сөз қозғаған кезде біз Денис туралы айтпай кете алмаймыз. Дәл солай. Денис 1993 жылы 13 маусымда дүниеге келді. Ол мәнерлеп сырғанаумен бала кезінен айналысты. Кейінірек жаттығуын
Мәскеу қаласында жалғастырды. Я ол тәуелсіз еліміздің тарихындағы әлемдік марапаттардың бәріне қол жеткізген алғашқы спортшы. Я атап айтсақ, 2014 жылы қысқы олимпиада ойындарының қола жүлдегері, әлем чемпионатының күміс және қола жүлдегері, 4 құрлық чемпионатының алтын жүлдегері, қысқы Азия ойындарының жеңімпазы, 2017 жылы өткен қысқы универсиаданың алтын жүлдегері, Қазақстанның бірнеше дүркін чемпионы. Я енді әттең Денис өмірден жастай озды, 2018 жылы кісі қолынан қаза тапқан еді. Я Денистің жеңістері елімізде мәнерлеп сырғанау спортының мәртебесін айтарлықтай көтеріп тастады. Содан кейін осы спортқа қызығушылық біздің ғалың адамдардың арасында көтерілді. Арта бастады, иә. Шын мәнінде ертеңнен үміт күттіретін осындай жас спортшыларымыз көп болсын дейміз. Біздің еліміздің мақтанышы Денис Теннің жолын енді бастап келе жатқан жас мәнерлеп сырғанаушыларға берсін дейміз. Иә, ол енді осы биік талай жеңістерге жететініне сенімдіміз. Қымбат көрермен, бүгінгі тақырыпқа қатысты пікірлеріңізді біз асыға күтеміз. Осы тұста бізге жаңа Зарина есімді бір көрерменіміз хат жолдаған еді. Ол былай деп жазыпты: не деген керемет көрініс, мен тек қана сырттай бақылаймын, бірақ бала кездегі арманым еді, ал арманым сол үй қалып қалды деп жазған екен. Бәрекелді. Ал енді осы әр спорт түрінде негізі қызықты сәттер орын алып жатады, келеңсіз жағдайлар. Енді сондай бір қызықты сәттердің топтамасына кезек бергім келіп отыр. Көрейік. Бір сәтке чемпион сезінді. Тамаша, енді біз жаңа қызықты сәттер дедік қой, бұны көбінесе соңғы ролик қызықты, бірақ қалған әрбір келеңсіз сәтсіздікке ұшыраған сияқты. Иә, себебі бізге жаңа келген мейман айтпақшы, ондай жағдайда ұпай алынып тастайды, сондықтан сен жеңіске жетуіңе үлкен кедергі болуы мүмкін. Әрмен қарай жалғастырсақ, жалпы мәнерлеп сырғанаумен әлемге әйгілі адамдарды айналысқан екен. 18-ші ғасырда Францияда королева Мария Антуанеттаға жететін мәнерлеп сырғанаушы жоқ деп санаған екен. Аға, керемет. Әйгілі математик София Ковалевская мәнерлеп сырғанаумен айналысуды жақсы көрген. Соның біразға келгесін, жасы біразға келесе де Стокгольм университетінің профессор болып жүрген кезде бастаған дейді. Дұрыс айтасың, шын мәнінде бір қазақтың сөз бар ғой, ештен кеш жақсы деп. Қандай спортты қай уақытта бастасаң да, енді әрине кәсіби түрде бір керемет спортшы болмайтын шығарсың, бірақ десе де өзіңнің жан рахатың үшін өзіңнің сүйікті ісіңмен айналысқанға не жетсін. Мен конькиде киіп мұз айдынына шыққан кезде өзімді ұмытып кеттім. Как будто летаешь, что? Аспанда қалықтап ұшып жүргендей сезім болды. Свободно жүргендей болдым. Негізі күшті, бірақ мен кішкене тепе-теңдікті сақтай алмадым. Ұшып жүргендей болдым. Өмірде бүйтіп жүре бересің ғой. Тез жүретінен енді қорқынышты болды. Бір басқа әлемге тап болғандай болдым. Күшті болып, сенімді болып сезгем. Кішкене біріншіде қорқып, дірілдеп тұрамысың да, одан кейін өз денеңді кішкене босатсаң күшті сезім негізі. Кішкене драйв дейді ғой сондай. Тамаша, жалпы мәнерлеп сырғанаушылар жаңа айтқанымдай өз кәсібін жанындай сүйеді. Иә, енді мәнерлеп сырғанаушылардан бөлекте кез келген адамдар бар, бұл өзінің кәсібін сүйетіндей. Есесіне олар айтқан сөзді ешкім айтпаған. Ол қандай сөз? Мысалы, мәнерлеп сырғанау көп дарынның орнын алмастыра алады. Ал
мәнерлеп сырғанаудың орнын ешқандай дәрі баса алмайды. Демек, мәнерлеп сырғанау кез келген дерттің емі ғой, а? Ал енді бүгінгі бағдарламаның дәйек сөзін айтып өтейікші тағы да бір мәрте. Еңсеңді тіктегің келсе, конки теп. Жаңа алғашқы сағатымызда дәл осы ұранды, бүгінгі күніміздің ұраны етіп алдық қой. Еңсеңді тіктегің келсе, конки теп. Адамның еңсесін көтеретін, бойын жазатын, арқасын жазатын керемет спорт түрі, сондықтан айналысыңыздар. Ал көрермендер, сіздер осы айтылған сөзбен келісесіздер ме? Өз ой пікірлеріңізді бізде экранда көрсетілген WhatsApp нөмірге жазып отырыңыздар. Міндетті түрде эфир аяқталғанша барлық хаттарды оқимыз. Сөз береміз ғой? Береміз. Ал енді шыны керек осы мәнерлеп сырғаны әрбір дерттің емі дейді. Былай қарасаң, әр спорттың өзінің бір қауіпті жағда бар ғой негізі. Кейде дерттің емін іздеймін деп, дерт тауып алатын спорт түрлері де бар. Олар да қауіпті. Сондықтан кез келген спортқа ойлы түрде барған абзал болады. Саналы түрде дейсің ғой, бәлкім ол да дұрыс шығар. Бірақ десе де, менің ойымша, тәні саудың жаны сау дейді ғой, сол сияқты спортпен айналыссаң көп деген дерттен айығып, салауатты өмір салтын бастап, былай қарап тұрсаң, тек қана физикалық тұрғыдан ғана емес, моральдық тұрғыдан да біраз тынығып демалып қалатын сияқтысың. Иә, керемет. Міне, көрермендер, біз Асылзат екеумізден сіздерге керемет осындай кеңестер айтып отырмыз. Сонымен қатар мамандардан сіздерге арнайы пайдалы кеңес ұсынбақпыз. Дәл қазір экрандарыңызда пайдалы кеңес айдары. Бүгін мен сіздерге жүгіруге қандай киім кию керектігі жайлы кеңес беремін. Ауа райы салқын кезде жүгіретін болсаңыз, үстілеріңізге мынадай кеудеше немесе жеңіл күртеше кисеңіз болады. Себебі мынадай кеудеше денеңіздің жылуын сақтайды, мұны әрі күн ыстық кезінде күн сәулесінен қорғану үшін киюге болады. Және де осындай күртешені жылуды сақтау үшін кисе болады, өйткені ішінде микрофлис материалдары бар. Желді немесе жаңбырлы күні жүгіретін болсаңыз, мынадай жеңіл күртеше киюге кеңес береміз. Себебі бұның алды жел және су өткізбейді, арты жүгірген кезде ауа шығарады, денеде жеңіл тұрады. Сонымен қатар сіздер бос балақты шалбар немесе денеңізге жабысып тұратын түрін таңдасаңыз болады. Себебі екеуі де синтетикалық матадан жасалған, тез құрғайды. Талғамыңызға қарай осындай бос немесе денеңізге жабысып тұратын түрін таңдасаңыз болады. Сіздерге мен айтқан кеңесім пайдалы болды деген сенімдемін. Қош, сау болыңыздар. Қымбатты көрермен, өзіңіз байқағандай, біздің әр эфирімізде осындай пайдалы кеңес айдарын сіздерге ұсынамыз. Біздің әрбір тақырымызға қатысты, жалпы спортқа қатысы бар барлық сіз білмеген пайдалы кеңестерді біздің эфирден тыңдай аласыздар. Сондықтан бізбен бірге жұмыс күндер таңғы сағат 7-ден 9-ға дейін бізбен бірге болыңыздар. Өте дұрыс айтасың, біздің де Асылзат сондай пайдалы кеңес айтқанды жақсы көреді сондай. Негізі өзіміздің сол бүгінгі тақырыпқа оралғым келіп отыр. Мәнерлеп сырғанаушыларды мұз айдынына өте әдемі керемет киім киіп шығады, солай емес пе? Иә. Неше түрлі ою өрнек салып, оған маржан тастарды жабыстырып, көз алмай қарап тұрасың негізі киімдеріне қарап. Иә, неше түрлі тастармен, әшекерлермен безендірілген ою өрнегі бар. Ал енді осы күнге дейін бізге біздің заманымызда түрлі түсті теледидар пайда болғанға дейін комментаторлар олардың костюмін сөзбен сипаттап тыңдармандарға көрермендерге жеткізіп отырған, сенесің бе? Енді одан бері заман өзгерді, адам өзгерді деген сияқты, қазіргі таңда барлық мүмкіндік бар. Негізі экраннан ақ олардың киімдерінің әдемілігі, өздерінің сұлулығы барлығы білініп тұрады. Және жаңа біз бір сюжетте көрдік қой, шаш үлгілеріне дейін арнайы бір үлгімен жасайтын сияқты, өйткені ол партнерына кедергісін келтіріп, кейбір элементтерін жасауға бәлкім кедергісін келтіреді. Иә, ол керемет спорт. Иә, олардың жүрісін өзің айтсаңшы қандай паңдық бар ғой дейді. Аяқтарының бишілері де сондай кербездік, паңдықпен әдемі жүреді. Енді сол заманнан бері талай нәрсе өзгерді дедің. Бір нәрсе ғана өзгеріссіз қалды. Ол спортшылардың ақтер, көктер болып жарыстарға дайындалуы. Дәл қазір олай болса, біздің осы дайындық барысын біздің тілшілер арнайы сюжет дайындап қойған екен. Соған назар аударайық.
Мұрат Иманалиев мұз алаңына арналған арнайы көлігін оталдырып жұмысына кіріскелі жатыр. Міндеті мұздың үстін айнадай жылтырату. Процесс әдетте жаттығудан кейін басталады. Біз өзіміз мұзды қараймыз. Кішкене мұз, кішкене беті су-су болып тұрса, кішкене суықтаймыз. Ну, мұздың беті су нормальный болсын деп. А так турнир кезінде біз наоборот кішкене суық береміз, потому что адам көп болса, жыл болып кетеді іші. Фигурист мұздың үстінде әлемдік деңгейдегі рекорд орнату үшін спортшының шеберлігінен бөлек мұздың сапалы төселуі де аса маңызды. Кішкентай олқылықтың өзі 2-3 немесе 4 акселдің орындалуына кедергі келтіруі мүмкін. Сондықтан сырғанаушының жеңіске жету жолында Мұраттың да жауапкершілігі бар. Мен Денис Тенгада мұз құйдым халық аренада. Денис Тен тоже көрдім оны, қарадым бәрін. Тренировка жасап, қалай жасайды, соларға мұз құй. Сол үшін мен жұмысым ұнайды. Жастар өсіп жатыр. Енді жастар келіп көріп, будущем біреу жұмыс істеймін деп, соларды үйретіп, кішкене көрсетіп. Тем более Алматыда мұз қазір көп ашылып жатқандар. Заливщик, жақсы заливщиктер болса, жақсы болады. Бұл Михаил Шайдоров ағымдағы жылдың 24-ші ақпанында Нидерланд корольдігі Тилбург қаласында өткен Challenge Cup ерлер бәсекесінде топ жарып, алтын медальға ие болды. Бұған дейін Қазақстанның мәнерлеп сырғанаудан абсолютті чемпионы Қытайдың Суньцин қаласында өткен халықаралық гран-при кезеңінде қола жүлдені еншілеген болатын. Олимпиадалық даярлау орталығында да мәнерлеп сырғанаудың болашақ жұлдыздары жаттығады. Көз алдарыңызда 2023 жылы жасақталған 6 және 12 жас аралығындағы қыздар командасы. Қазір оқу жаттығу жиынында күніне 2 рет дайындалады жаттығу. Хореографиядан басталады, сосын мұзда сырғанайды. Алматы облысының құрамасы болғандықтан үлкен спортқа бағыталамыз. Сол себептен түрлі жарыстарға қатыстырды. Қазіргі жарыстың мерзімі аяқталды. Соңғы жарысымыз болған 25 мамыр күндері болды. Осы Алматы қаласында болған. Сол жерде үш баламыз жүлделі орынға ие болды. Өйткені үш ұшақ баламызды қатыстыруға мүмкіндік болды бізде ол жерде. Ол ағай өте күшті, өте әдемі киінеді. Ол бізде қатты жасты үреді. Әлемнің мәнерлеп сырғанау спортында тұңғыш тарихи сенсация орнатқан Элизабет Тұрсынбаеваның ерлігі де ел есінде әлі күнге дейін. Ересектер арасында Сальхов деп аталатын 4 айналымды бағындырып, Жапонияда өткен әлем чемпионатында күміс жүлдеге ие болды. Секіруден 4 айналым жасаған қазақ қызы спорттағы мансабын 2021 жылы аяқтаған болатын. Ия, қазақ еш спорттан кенде емес. Дархан даланың ұландары әлі-ақ көк байрағымызды желбіретіп, жеңіс тұғырына көтерілетіне кәміл сенеміз. Ең бастысы мәнерлеп сырғанаудан қазақтың атын төрткіл дүниеге паш еткен Денис Теннің жеңісі болашақ мәнерлеп сырғанаушыларға жұғысты болсын. Я көрермендер, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Біздің көріп отқандағыдай жаңағана бейне сюжетте Қазақстанның мәнерлеп сырғанаудан болашағы өте зор деген ой түйдім мен. Тамаша. Енді Жанұс, айтшы, жалпы қанша жастан бастап баланы осы спортқа беруге болады? Қалай ойлайсың? Мен ойлайтынмын негізінде 4 жастан деп. Жаңағана бізде мейман біздің бапкер айтып өтті, қонағымыз 6 жастан берсе болады деп. 6 жастан бергеннің өзінде кәсіби олимпиадалық спортшы болуға болады екен. Ал егер де жай ғана әуесқойлық деңгейді қуылсын десе, онда 10 жасқа дейін баланы беруге болады екен. Бұл енді мамандардың кеңесі бойынша. Иә. Бізге келген әрбір спортшы айтып жатады, негізі ешқашан кеш емес деп. Кеше де рекорд қойған парашюттан секірген қария жайында айттық. Сондықтан бізге де кеш емес, тек әуесқой емес, кәсіби түрде айналса бастасақ, мысалға. Мен ойымша
солай кеш емес. Жаңа өзің айтпақшы, адамның мүмкіндігі шексіз. Шексіз, керемет. Ал енді бізге көрермендер сауалнама жолдап жатыр екен, біздің WhatsApp нөмірімізге тағы да жолдай беріңіздер. Бізге келіп түскені былай дейді. Қазір Маржан деген біздің көрерменіміз жазып отыр екен. Мен бала кезімде биге немесе гимнастикаға қатысқым келіп, қайсын таңдарын білмедім. Содан кейін өзім үшін мәнерлеп сырғанауды аштым дейді. Себебі мәнерлеп сырғанауда би хореографияда бар. Сонымен қатар гимнастикада бар екен. Және де актерлік шеберлік те жатады оның ішінде. Қандай керемет, бірнеше спорт түрін тоғыстырған, үйлестірген, мәнерлеп сырғанау қандай керемет. Және астаналық Айгерім есімді көрермен бізге хат жолдапты. Қызым қазір менің оқушылар сарайындағы коньки тебу үйірмесіне барып жүр. Ұстазымызға мың алғыс дейді. Тамаша, керемет. Қымбат көрермен, хаттарыңызды жаза беріңіздер. Және үлкен өтініш біздің WhatsApp желісіндегі нөмірімізге қоңырау шалмаңыздар. Біз эфирдеміз, әйтпесе эфирде болмаған кезде жауап беріп үлгеретін едік. Хат сіздер сияқты бізге хабарласқысы келетін, бізбен хабарға шыққысы келетін көрермендер өте көп. Солардың хаттарын осылай кезек-кезек оқып отырсақ, барлығына үлгеретін едік. Есесіне бізге фото сурет теріңізбен неше түрлі видеоларыңызды жіберсеңіздер болады, спортпен айналысып жатқан немесе тілектеріңізді айтсаңыздар болады. Енді бізге осылай хат жазып жатқандарыңызға көп-көп алғыс айтамыз. Енді біз де өздеріміздің көрермендеріміздің көңілінен шықсақ дейміз, иә. Ал көңілінен шығу үшін біз келесі ақпаратты айтайын деп отырмыз, қымбатты көрермен. Ал енді дәл қазір біздің көрермендерімізге біз спорт арнасы болғандықтан не ұсынамыз? Спорт жаңалықтарын ұсынамыз. Бірге тамашалайық. Маңғыстаудың барысы кім? Футболшылар елге жүлдемен оралды. Ол үшінші рет олимпиадаға барады. Гүл отырғызбақ болған Бекхамның басы дауға қалды. Стөл теннисінен ұлттық құрама көшбасшысының бірі Кирилл Герасименко Парижде өтетін олимпиадаға лицензия алды деп хабарлайды Туризм және спорт министрлігінің баспасөз қызметі. Ол бұл мүмкіндікке көптеген рейтингтік жарысқа қатысып тұрақты ұпай жинау арқылы қол жеткізді. Халықаралық стөл теннисі федерациясының жаңарған рейтингінде ол Азия құрлығында жолдамасы жоқ ойыншылар арасында ең жоғары орынға жайғасты. Айта кетейік, Герасименко осымен үшінші рет олимпиадада сынға түседі. Осыған дейін Кирилл Рио және Токио да ел намысын қорғаған еді. Қарағандылық биосфера Босния және Герцеговина елінде өткен әуесқойлар арасында шағын футболдан Еуропа чемпионатының қола жүлдегері атанды. Елге жүлдемен оралған футболшыларды жанкүйерлері мен туыстары ыстық ықыласпен күтіп алды. Зиму играем в зал и потом переходим еще на летний турнир. Жазғы турнирге бет алдық. Ол жақта аздап ойын қиындай түседі. Оның үстіне паркеттен жаңа шыққан соң бұл лигада ойнау оңай болған жоқ. Бір жарысты артта қалдырдық, дайындықты әрі қарай шыңдаймыз. Қарағандылық команда топтық сында үздік өнер көрсетіп, плей-офф кезеңге бірінші орынмен шықты. 8-1 финалда Словениямен кездесіп, Диас Егінжановтың жалғыз голы ширек финалға өтуге мүмкіндік берді. Осыған дейін өткен біріншілікте топ жарған фавориттер Әзербайжан, Румыния құрамалары ширек және жартылай финалда қарсылық танытты. Жартылай финалда Әзербайжанмен өткен ойында екі таймда да есеп ашылмай, пенальти сериясымен жалғасты. Бұл кезеңде отандастарымыз барлық соққыны сәтті орындап, жартылай финалға жолдама алды. Ал жартылай финалда 5 дүркін Еуропа чемпиондары Румыния құрамасы жергілікті командадан айласын асырып, финалдық кезеңге шығу жолында ел құрамасымен сайысқа түсті. Алғашқы таймда гол соғып, алға шыққанымен қарсылас есепті теңестіріп, пенальти сериясына жеткізді. Бұл жолы сәттілік серік болмай, Виталий Григорьев тепкен доп қақпа бағанасына тиді. Осылайша Румыния финалға шығып, биосфера үшінші орын үшін таласты. Франциямен өткен кездесуде 2-7 есебімен қарсыласты тізе бүктіріп, Еуропа чемпионатының қола жүлдегері атанды. Румыниядан бөлек Әзербайжан командаларда оңай шағылатын жаңғақ емес. Олар чемпиондар. Біздің қарсыластарымыздың барлығы дерлік мүйізі қарағайдай фавориттер.
Енді қарағандылық биосфера аздаған демалыстан кейін алдағы Қазақстан біріншілігінде дайындықтарын бастайды. Ақтау қаласында қазақ күресінен Маңғыстау барысы турнирінің жеңімпазы анықталды. Аталмыш бәсеке Қазақстан барысы республикалық турнирінің іріктеу жарысы болып табылады. Іріктеуде жасы 18-ден асқан салмағы 90 келден жоғары 16 балуан Маңғыстау барысы атағына таласты. Тағы бір айта кетерлігі жасы енді ғана 18-ге толып, ірі додаға тұңғыш рет қатысып жатқан жастардың боз кілемдегі шеберлігін жанкүйерлер мен аға буынның оң бағасына ие болды. Халықтың батасын алып осы батыр бауырларымыз бұйыртса. Биылғы жылы Қазақстан барысында енді Маңғыстау шыққан Қазақстан барысы болу керек енді. Өйткені барлық облыс арасында да батырлар алып жатыр. Осы Нұрдәулет бауырымыз қазір енді іріктеуде аман-есен өтетін болса, оның уақыты келді деп отыр. Маңғыстаулық жанкүйерлер Қара Бура лақап атымен танылған Нұрдәулет Жарылғаповтан көп үміт күткен еді. Осыған дейін 7 мәрте облыстық кезеңде топ жарып, 2 мәрте басты бәсекеде жүлдегер атанған тәжірибелі балуан бұл жолы да білгенінен жаңылмады. Финалдық кезеңде қарсы топтан қарсылас шыдатпай топ жарған туған інісі Дәурен Жарылғаповпен кездесті. Алайда жанкүйерлер ағайындылар арасындағы тартысты тамашалай алмады. Боз кілемдегі шешуші сәтте ағасымен белдесуден бас тартқан Дәурен жолын Нұрдәулетке берді. Енді алдағы уақытта Қазақстан барысының қола жүлдегерінде алдым, күміс жүлдегерінде алдым. Осы жолы енді Құдай қаласа алтын алам деген ойдам, соған әрекет жасап дайындалып, сол Маңғыстау облысына алтын тұяқты алып келеміз деген ойдамыз. Қарт Каспий жағасындағы іріктеуде Нұрдәулет Жарылғаповпен финалдық кезеңге дейін сүрінбей жеткен Дәурен Жарылғапов та Қазақстан барысы 2024 турнирінде бақ сынауға мүмкіндік алды. Атақты спортшы қоғам қайраткері Дэвид Бэхэм өзінің жаңа хоббиі туралы айтып, әлеуметтік желіні шулатты. Спортшы желіге өзінің раушан гүлдер отырғызып жатқан видеосын жариялаған еді. Алайда желі қолданушылары сізге гүл егіп үйрену керек, келесі жолы гүлді аяқ киіміңізге отырғызыңыз деген секілді жағымсыз пікірлер жаудырған. Бұл сыннан кейін Бэхэм гүлдерді қайтадан дұрыстап отырғызған көрінеді. Өз кезегінде спортшының жұбайы Виктория Бэхэм отағасы гүлдерді баптауды арнайы маманнан үйреніп алды деп жазба қалдырды. Құрметті Қазспорт көрермендері, біздің кезекті сағатымыздың қонақтары студиямызға келді, ортамыз толып отыр. Сіздердің алдарыңызда кішкентай ғана конькиші және мәнерлеп сырғанаушы Нүрия Қамызбай және оның әкесі Нұркен Қуанышев. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіздер. Рахмет. Көңілке барлығы ойдағыдай. Иә. Мәнерлеп сырғанаушылар таңертең ерте тұра ма, дайындыққа бара ма таңертең? Иә. Қанша жастан, қанша уақытта басталады? Қайда сағатта басталады? Уақытта бір тренировкалар 6 сағатта басталуы мүмкін, біреулері 8-де, бірақ қазір мен тренировкаға барған кезде біздікі тренировка қазір 12-де басталады. Бірақ қайткенмен де ерте тұрасыз, иә? Иә. Ал күніңізді немен бастайсыз? Қандай жаттығумен бастайсыз? Әлде жаттығу жасамайсыз ба таңертең? Мен таңертең жаттығу жасамаймын, өйткені бәрі-бәрі тренировкаға барам. Ол не керегі бар жаттығу жасап тренировкада? Жаңа біздің алдында келген қонағымыз мұздың алдына шықпас үшін арнайы жарты сағат бұрын разминка жасаймыз деп. Сіздерде де дәл солай ғой? Иә, бізде бірінші хореография немесе би болады, сосын одан кейін бір сағат ОФП, ол залда секіріп жаттығулар жасаймыз, және содан кейін 2 сағатымыз болады. Демек, бір келгенде дайындықтарыңыз 3-4 сағатқа созылуы мүмкін. Мәссаған. Енді сіз әкесі ретінде айтыңызшы, қызыңыз алғаш рет осы мұзға тұрған кезде әке ретінде бір іштей бір қорқыныш болған шығар. Иә, болды. Әсеріңізбен бөлісіңізші, қалай болды? Жоқ, мен көп қорқпадым, бірақ қарап құламасын деп, бір нәрсе сындырып қорқтым солай. Уайымдадыңыз, иә? Иә, уайымдадым. Ал сіз өзіңіздің осы коньки мәнерлеп сырғанау спортына қатысыңыз бар ма? Мен тұрамын конькимен, жүремін, бірақ қатыспаймын. Кәсіби спортшы емессіз? Жоқ. Тек қызыңызды қолдап жүрген адамсыз, иә? Бәрекелді. Нұрия, айта қойшы, қанша жасыңда ең алғаш конькиге тұрдың? Мен 4.5 жасымда конькиге тұрдым. Ол өзінің қалауымен ба, әлде біреулерге қарап қызығып, я болмаса үйдегі аға әпкелерің, я болмаса ата-анаң деген сияқты? Жоқ, мен телевизорде бір әдемі тебіп жүрген мәнерлеп сырғанаушыны көрдім. Содан кейін мұзға барғым келеді деген ойда болдым. Сөйтіп барып үйдегілерге айттың? Иә. Қандай көзқараста болды? Олар мені көптен қолдады.
содан кейін Рамстор деген мұзға бардық, сол жерде жаттығулар, тренировкалар істедім. Өзіңе ұнайды ғой? Иә, өте ұнайды. Енді Нұрила, осы күнге дейін біраз жарыстарға қатысқан сияқтысың, иә? Енді біздің мына жерде столымыз медальдер толып тұр. Мына жерде қаншама медаль өзім санап үлгермедім тіпті. Жеңістерің көп сияқты, алтын медальдар өте көп арасында. Осы өзің жарыстардағы әсерің жайында айтып өтсең, қанша жарысқа қатысып үлгердің осы күнге дейін? Және қанша медалің бар? Медалім өте көп, мен оларды санай алмадым, бірақ олар 70 сияқты сондай. Мен жарысқа барғанда өзімді кішкене қорқынышты сезем, бірақ мұзға шыққанда мен барлығын істей алам деп деген оймен программаңды тебіп бірінші орында аралам. Тамаша. Енді осылардың ішіндегі ең алғашқы медалің бар ма? Бірінші жаңа 4.5 жасында бастадың ғой. Сол кезден бері ең алғашқы алған медалің бар ма? Жоқ, ол үйде қалды. Ал осының ішінде жарайды, ең ыстығы қайсысы саған бір еңбекпен, термен, сонша бір дайындықпен келген, ай, осыны әрең жеттім ау дейтіні бар ма арасында? Иә, осы мынау. Қайсысы мынау? Бұл қай жерде болды? Бұл 4-ші Қазақстан Республикасының қысқы жастар ойыны дейді. Бұл қашан өтті? Ол 2023 жылғы Астанада өткен жарыста болды. Осы жарыс 4 жылда бір рет ғана болады. Несімен есте қалды? Олимпиада сияқты. Олимпиада сияқты 4 жылда бір рет өтіп тұрады. Бірақ ол Қазақстанда. Қазақстан республика бойынша. Керемет. Мына жерде енді сен осы кезде алтын алдың. Иә. Сенен кейінгі қыздар олар менен кішкене жаман тепті, бірақ мен де барлық күшімді қолданбадым. Тамаша. Жарайсың, керемет. Бізге көрермендер арасынан бірден сауалнама жолдап жатыр екен. Осындай Нұрила сияқты сүйкімді өнерлі қызымызға Тарғап деген ауылдан Құдайберген деген атамыз, 83 жастағы атамыз Әбекбаев. Құдайберген Әбекбаев деген хат жолдап отыр. Былай дейді. Осы бүгін студияға келіп отырған кіп кішкентай өнерлі сұп-сұлу қызымызға сәттілік болсын, жолы ашық болсын деп осындай өзінің тілектерін жаз жіберіп отыр көрермендеріміз. Рахмет көп-көп. Енді мына жерде медальдармен қоса бір папка өзінің мақтау қағаздарын, грамоталарын көтеріп алып келіпті. Бұларды ашып көрсетпеске болмайды енді. Салмақ жағынды өте ауыр екен. Сен ұстап өзің көрсете берші. Мінекей, мадақтама, мақтау қағаздары. Бұл мектепте. Бұл мектепте. Мұнан барлығы биде алдым. Биде қатысты. Иә, биге қатысты. Мынау тұнып тұрған бір қазына ғой, дипломдар. Мынан бәрі. Бір папка аздық етеді ау, иә? Екінші папканы арнау керек сияқты. Мына жерде бір бетке бірнеше мақтау қағаздар салынған екен. Мына жерде диплом Little Stars дейді. Керемет, керемет. Мінекей, неше түрлі дипломдар. Бірінші лауреат, бірінші степень. Керемет. Мынау деген тұнып тұрған қазына. Енді үлкен том арнау керек сияқты Нұрилаңнан да кейін. Ал енді Нұрке мырза, сізге сұрақ қойғанға отыр, сіз өзіңіздің қызыңызда асы арғарайда осы спортпен дамып, чемпион атануына осындай өзіңіздің үлесіңізді қосып жүрсіз. Алда қандай жоспарларыңыз бар осы қызыңызбен? Мен ойлаймын, ол бірінші орын алып, олимпиадаға барып, бірінші орын алып, арманыңыз сіз? Иә, арман. Енді сол армандарыңызға, жетулеріңізге тілек теспіз. Осы кейін енді мамандығыңыз жалпы сіздікі қандай? Менеджер. Менеджер. Қандай, қай салада менеджерсіз? Алматыда, Алматы аренада. Менеджер. Демек, сіз сол жақта қызмет жасап жүріп, қызыңызды сол спортқа баулыдыңыз. Тамаша, ал негізі үйдегі отбасы мүшелерінің ішінде спортқа жақын тағы кім бар? Мен апам, Куанышева Айгүл. Ол тренер, мәнерлеп сырған ауда тренер.
Әулеттеріңізде мәнерлеп сырғанушыларға, спортшыларға бай екенсіздер ба? Мені қайдан дарыған десек, бойында осындай өнер. Енді осы тұстан андай сұрақ туындайды. Жалпы мәнерлеп сырғанушы болу үшін адамға бір сондай бір аталарынан келген дарыны қажет пе? Әлде еңбекпен алып? Еңбекпенмен. Еңбекпен, иә? Десе де сіздердің қандарыңызда да сол бір өнер жатыр ғой? Білмеймін. Тамаша. Ал енді Нұрия, сен айта қойшы, саған осы спортпен бірге сабақты алып жүру қиындыққа соқпай ма мектепте? Енді былай қарап тұрсақ, үздік оқушы сияқтысың. Иә. Мен мектепті және тренировкаларды қиын болып бір-бірімен байланыстырам, өйткені тренировкаларда да көп болу керек, мектепте де болу керек. Сондықтан мен аптасына мектепті мектепке келмей қалам, тренировкада болам, сондай күндер бар. Ал сенің сыныптастарың саған қарап қызығып, Нұрия, бізде осы мәнерлеп сырғанау спортына қатысқымыз келеді деп айтатындар бар ма? Иә, бар. Мен достарым, қыздар достарым бар. Олар мәнерлеп сырғанауға барғысы келеді. Сен оларды шақырасың ба өзің барып жүрген жерге? Иә, шақырам, бірақ олар әлі бармады. Ал 4,5 жасында бастадың дедің, осы уақытқа дейін бір осы спортты қоя саламын ау, кішкене өзіме келмейтін сияқты деген бір әттеген ай дейтін сәттер болды ма? Басқа нәрсеге қызығып кететіндей? Болмады, бірақ менде бір травма болды. Сол кезде өзімді жаман сезіндім, бірақ спортты тастамадым. Әлі қазір ол маған өте ұнайды, мен онымен айналысқым келеді. Ол жарақатың қанша жасында болды, қалай болды? Ол 23-ші жылы мен жазда тренировкаға келгенде бір сәтте емес құлап, тіземді жарақаттадым. Ал өзіңе осы мотивацияны кім береді? Неден аласың мотивацияны? Мен телевизорден көптеген жақсы тебетін сырғанаушыларды көргенде мен олар сияқты болғым келеді деп ойлаймын, сондықтан осы маған мотивация береді. Керемет, керемет. Ал енді Нұркен, сіз өзіңіз көріп отырған, біз өзіміз көріп отырғандай көптеген жарыстарға қатысады. Көбісінен жүлделі орындар алып келеді. Осы жарыстарды қалай талдайсыздар? Қатыса бересіздер ме? Қай жерде осындай жарыс болады, сол жақта бағымызсынап көреміз деп шыңдай бересіздер ме? Әлде кішкене талдау жасайсыздар ма? Біз мынаған енді қатыспай қойық, біз деңгейі жоғарылақтан таңдайық деген сондай бір талдаулар бола ма? Бірінші кішкентай болғанда біз бәрі жарыстарға барып жүрдік. Бірақ қазір біз таңдаймыз. Жарыстарды таңдаймыз. Барлығы жастар бармаймыз. Оларды таңдап, ең мықты жарыстарға барамыз. Жарысқа қатысу сіздерге тегін бе, әлде арнайы ақысын төлейсіздер ме? Коммерческий сондай бар, коммерческий жарыстар бар, и сосын Қазақстандық мемлекеттік бар. Мемлекеттік жарыстарға тегін. Коммерческийдерге біз төлейміз барлығын. Нұрия, енді сен жаңа айттың ғой, теледидардан көп деген спортшыларды көрдім, әдемі теуіп жүрген қыздарды көрдім деп. Сенің кумирің бар ма? Иә, бар. Ол кім? Ол ресейден үш қыз бар. Ол Камила Валиева, Анна Щербакова и Александра Трусова. Ал біздің Қазақстаннан кімге қарап, осыдан бір тәлім алсам екен, осыдан бір үйренсем екен деп? Кімді бақылайсың? Элизабет Тұрсынбаева. Әрине, қалай енді Элизабетсіз. Жақсы, онда көрермендермен қазір сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Сәл ғана үзіліс жасап, көрермендердің назарына мотивациялық бейне ролик ұсынбақпыз. Мен спортпен айналысқым келді. Мен гимназияда оқығамын. Үйдегілер тек қана сабақ оқыса, мынау оқыса, оқы. Ал күреске барып қайттым бір күнге. Любительский ғой мектептің қасында. Сосын плаванияға келдім, плаванияға мен алған жоқ. Бұлақта разряд керек екен, ал семсерлесуде адам көп емес. Мысалы, плаванияға сол жылы 20 адам поступленияға берілсе, фехтованияда 10-11 ғана адам. Мен негізі ол фехтование бар екенінде, не спорт екенінде білмейтін. Экзамен тапсырдым, бірінші күні турник, аджимания, жүгіру. 11 адамның арасында 11-ші болып тұрдым. Мен инстаграмға кірсеңіздер, сурет бар. При поступлении и после поступления. До и после деген сияқты. Мен кіп кішкентаймын, томпақпын.
турнир қастығаным 0, то есть ипстадым болды, көтерілу жоқ. Стадионды 5 минутта 5 күрік айналып жүгір көрік. Мен 5 минутта 1 күрік жасаған жоқ. Тренер бейті қаратты, мейлі көңіліме қаратты, ертең кеп шайқасып көр деді. Бірақ сен уже түспейтін шығарсын деген сияқты қылды. Ертеңгісін күні кейіндірді, қолыма жаңағы қылыш бер. И жаңағы 11-ші, 11 адамның арасында бәрін ұтып кетті. Менің қолымда шпага, бұның ұзындығы 1 метр 10 сантиметр. Клинок болып аталады, ең маңызды, шпаганың ең маңыздысы. Мына жерде наконечник, бұл наконечник басылу керек. Примерно 1 килограммда, негізі егер ережелермен айтатын болсақ, 750 грамм. Бірақ басылу үшін 750 грамм болу керек, 750 грамм болмаса басылмайды. Сосын, мында тройник бар. Тройниктан проклейка жүреді, проклейкадан бітіп, осы наконечникке провод кіреді. Біз былай ұстаған кезде, біздің формамыз ішінде былай шнур кетеді. Шнурдың аяқтан аппаратты көріп тұрған шығарсыздар, сол аппаратқа барып импульс береді. Сол импульстің арқасында біз түсіне аламыз, кімге ұпай беруге болатын. Юниордан бронза чемпионат Азии, 23-ке дейін золото, Кубок мира золото, Кубок мира бронза, Азиатские игры серебро, чемпионат Азии взрослые серебро и лицензия на Олимпиаду. Елін ойын өзгертіп жатырк. Өйткені біздің артымыздағы балалар өсіп келатыр. Олар бізге қарап командамен Олимпиадаға лицензия алды. Біздің де мүмкіншіліктеріміз бар деп ойлайды. Сен серілесізден шетте жүрген халық, ел, да, балалар, қыздар. Олар да бізге қарап қызығады. Олимпиададан жеңіспен оралмаймыз деп үміттенеміз. Енді сол күні қолымыздан келгенін бәрін жасаймыз. Олимпиадаға жолдама ұтып алған кезде қандай сезімде болдыңыз? Сіз бірінші адам емессіз сұрап отқан. Бірақ сізге тура солай жауап берейін. Бұған дейін қаншама адамға жауап бердім, айта алмаймын. Жеткізе алмаймын. Қанша жыл сен оны армандайсың да, қанша жыл жұмыс істеп тер төгесің, қаншама ұрыс келіс бар, қаншама жеңісің бар, қаншама поражение, қара терің кетеді, жылайсың қаншама, мен 11 жылда 110 рет жылаған шығармын мысалы, жеңіп жыладың, жеңіліп жыладың, айтамын просто жеткізе алмаймын. Олимпиадада өзі 8 команда шайқасады, 8 команда, әлем бойынша 83 команда. Сон 8 ғана олимпиада шайқасады. Біз рейтинг бойынша қазіргі уақытта 5-ші болып тұрмыз. Мен бапкер ретінде айтатын болсам, ерлікті жаттықтырып жүргенім үшін бақыттымын. Өйткені ерлік ақылды, шапшаң және білікті спортшы. Ұлттық құрамадағы жас спортшы бола тұра, команданың жетістігіне бірден бір себепкер осы жігіт. Сондықтан ұжымымызда ерліктей жігіттің бар екеніне қуанамын. Алдағы уақытта Қазақстанның семсерлесу спортының болашағы ерлік Сертайдың қолында екенін бәрі түсінетін болады. Өздеріңізге ұнайтын, өздеріңіздің көңілінен шығатын іспен айналысыңыздыр. Спорт болсын, телевидение болсын, жаңа бизнес болсын, ең бірінші жүрт өздеріңізге ұнасын. Шын жүректен бәр күштеріңіз салып жұмыс жасаңыздыр. Қымбат көрермен, біз жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта жас сырғанаушы және оның әкесі келіп отыр. Хаттарыңызды жазыңыздар, біз асыға күтеміз. Және де Нурия, менің білуімше, Қазақстанның екі дүркін чемпионы. Иә. Yeah. Тағы да сонда жетістіктерің болса айтып өтші, басқа елдерге шығып, сол жақтағы мәнерлеп сырғанаушылармен тәжірибе алмастың ба, көрдің бе өнерлерін өз көзіңмен? Бізге Алматыға Этери Тутберидзенің қыздары келді, олар шоу көрсетті, соған барып көрдім, олар өте жақсы сырғанайды екен деп ойладым. Және мен жетістіктерім, ол Қазақстан Республикасының 4-ші қысқа жастар ойындары, сода 1-ші орын, 2 дүркін Қазақстан чемпионы, және 2-3 дүркін Алматы қаласының чемпионы
Саған қандай керемет жетістіктер. Я жетістіктер үлкен. Бізге енді көрермендер тарапынан сұрақ қойылып жатыр. Әсемдеген көрерменіміз былай жазады. Нұрия, осы жарқа қатысқанда үстілеріңе киетін костюмдер өте ерекше әдемі дейді. Біз де осы батырлама бойы асызатыркеніз тамсанып отырмыз. Не деген керемет ою өрнектер, тас, әшекейлер. Соны қайдан алады дейді? Арнайы тігетін сондай адамдар бар ма? Әлде арнайы дүкендер бар ма? Оны стандарттарға бөліне ме? Өзің таңдайсың ба? Бірінші кішкентай мәнерлеп сұранушылар, олар дүкенге барып, сол жерден костюм ала алады. Бірақ үлкен разрядта болсан, сен өз музыкаңа қарап тігесін. Швия деген адам тігіп береді, тігінші. Енді разряд деп қалдың, бұл жас бойынша бөліне ме сонда өнер көрсету? Иә, ол жас бойынша бөлінеді, бірақ жасқа қарамай ол достижение деген жетістіктеріне байланысты. Мысалы, қанша жастан, 4 жастан 8 жасқа дейін деген сияқты бөліне ме? Соны бөліп-бөліп айтып кетші, біздің көрермендерге де қызық. 4 жастан бастап 8-9 жасқа дейін юный фигурист деген бар разряд, ең кішкентай. Сосын 7 жастан бастап 10 жасқа дейін үшінші юношеский разряд. 9 жастан 11 жасқа дейін екінші юношеский, 10 жастан 12 жасқа дейін бірінші юношеский, сосын 11 жастан 15 жасқа дейін екінші спортивный и бірінші спортивный. Сосын 13 жастан бастап 17 жасқа дейін КМС деген разряд, сосын 17-ден бастап үлкен болсан МС, мастер спорты. Ал сен қай разрядта өнер көрсетесің? Мен КМС. КМС, осы 13 жасында КМС. Керемет. Нұркен, аға, енді көріп отырық, Нұрия сияқты кішкентай өрендерімізге отбасының моральдық қолдауынан бөлек, қаржылай қолдау өте маңызды. Солай ғой. Көптеген ата-аналар өздерінің балаларына инвестиция ретінде ақшасын құйып, үлкен жетістіктерге жеткізіп жатады. Иә. Ал кейбіреулер үйін сатып жатады осындай жарыстарға қатыстырып шетелге шығару үшін. Ал сіздерде сондай тәуекелдер болды ма, ақшаны аямайтын шығарсыздар шетелдік жарыстарға бару үшін осы инвестиция жағынан? Сол жайында айтып өтсеңіз. Барлығы жарысқа барып, біз ақшаны төлейміз. Проезд, жататын жерге, сосын приздерді аламыз. Сосын тренировканы төлейміз. Көп ақша шығады. Көп ақша шығады. Жаңа айтып отқан костюмдердің өзі арзан тұрмайтын сияқты негізінде. 150 мыңнан бастап 500 мың. Бір костюмнің? Бір костюм. Коньки тұрады қазір. Нұрия профессиональный конькимен жүріп 750 мың тұрады. Қанша? 750 мың. Кәсіби коньки 750 мың деген тұрады. Енді қараңызшы, бұны әркімнің қалтасы бір көтере бермейді. Ал егер осындай бағаға ала алмаса, одан арзанырақ конькимен жұмыс істей беруге болатын шығар? Бастағанда, иә, болады. Бірақ профессиональный спортпен айналысатын, сондай профессиональный коньки алуға керек. Иә, себебі сенің өнер көрсетуің, жеңіске жетуің соғанда байланысты сияқты тікелей, иә? Жаңа Нұрия мен былай сұхбаттасып отырған кезде үйіндегі сіңілісі де осы спортқа әуес екенін байқадым. Иә, сол туралы айтып берші, жасың нешеде, сен алып келдің ба, жүр қатысайық деп сені үйреттің бе? Мен сіңілім бар, оны Қымызбай Раяна аты. Ол кішкентай болған кезде мен мұзға бардым. Сол кезде ол мұзға барып маған қараған. Ол маған келіп өзі мен де мәнерлеп сұранауға қатысқым келеді деген. Сосын ол да мен бірге қазір Алматы аренада жаттығу жасайды. Тамаша. Ал сен кейде үйретесің бе? Тұра тұр, Раяна, былай емес, былай жасау керек деген сияқты. Мұзда болмаса да үйге барғаннан кейін сондай бір жұмыстар жүргізесің бе? Иә. Үйде біз спорт туралы қатты ойламаймыз, бірақ мұзда болған кезде мен оған қатты көмектесем. Қандай керемет. Айтшы енді өзіңе тағы да басқа қандай спорт түрлерін айт? Мәнерлеп сырғанаудан басқа? Мен кішкентай болған кезде мен биге бардым, ол маған қатты ұнайды. Мен қазір де тренировкаға барған кезде бізде би деген сабақ бар, иә? Иә.
сол кезде маған би қатты ұнайды, және де мен спорттық гимнастиканы көргім келеді, және теннис көргім келеді. Ал енді керемет, түрлі-түрлі спортқа қызығушылық әуестігім бар екен. Ал енді бізде мәнерлеп сырғанаудан бөлек гольф спортына қатысты бейне сюжетіміз бар екен, көрермендермен қосылып бір тамашаласақ. Екім мұн 17 жылы бастаған едім. Сол кезде тегіні Бесалатын академия деген сияқты ашылған еді. Қазақстандағы спортшылардың санын көбейту деген мағынада. 2017-19 жылдан бері мен профессионалды түрде ойнай бастадым. Негізі біздің этикеті бойынша бізде поло болу керек. Брюкин және кроссовки есі. Тапочки деген сияқты болмайды. Поло кегенмен бірге біз кепканы кигуіміз керек. Өткені біз күніне ойнаған кезде біз күніне 4-5 сағаттай күннің астында ойнаймыз. Күн өтпес үшін, ауып қалмас үшін біз кепканы кигуіміз маңыздымыз. Ең бастысы, мен мастер спортта жүлдегерін алдым. Яғни Қазақстан ішіндегі мастер спортының ішіне кірдім. Сонымен қатар былтыр 3 маңызды турнирлердің жүлдегері болдым. Яғни бірінші турнирінде бірінші орын алып, қалған екілерде үшінші орынға ие болдым. Осы ең маңызды жетістіктерім деп ойлаймын. Деңгейі өте жоғары балалардың бірі болып саналады бізде. Үмітіміз өте зор. Ол тек қана гольфпен айналыспайды, жүзумен айналысады, шахматпен айналысады, тенниспен айналысады, мектепте де жақсы оқиды. Бүкіл өмірін болашақта сол гольфпен байланыстырайын деген үміт бар ол баланың бойында. Бір жақсы зар жасаған кезде өзіңді мықты, өзіңді Тайгер Уз сияқты сезімде келеді. Менің бәгімдегі клюшкаларым саны 14, атқаратын заттары әртүрлі. Ең бастысы, біреу алыс соратын болса, екіншісі жақын дистанцияларына әрнайы клюшка болып саналады. Яғни әр клюшканың әр дистанциясы болады. Концентрациясы өте жақсы болу керек, өткені 4-5 сағаттай ойнауға және фул концентрация болғанмен өте оңай емес. Сонымен қатар қасиеттің ішінде әр спорттағыдай қылды крови болу керек. Ярасланды жеңіспен құттықтаймыз. Келешекте осындай жеңістер көбірек болсын. Шетелде көрейік. Шетелдік телеканалдардан көрейік. Болашақта өзімді Қазақстанның ең мықты ойыншылардың бірі, спорт гольф ойыншылардың бірі болса аламын. Әрмен қарай жалғастырайық. Енді осы тұста ең алғашқы тренерің жайлы айтып берші. Мен бірінші тренерім Қуанышева Айгүл Қамызбаевна. Ол менің әпкем. Әрі жаттықтырушым. Иә. Және мен екінші жаттықтырушым бар, ол Ильяс Али. Олар мен бірге, мен кішкентай жасымнан бері 8 жыл жаттығып жатырмын. Иә. Тамаша. Сонда бірінші және екінші бапкер деген ол қалай, сонда екі бапкермен бір мезетте жұмыс істейсіз? Иә. А олар әрқайсысы бір белгілі бір жауапкершіліктері, міндеттері бар ма? Иә, бар. Ильяс Али ол секіру және айналым және кішкене де скольжение деген соған жауап береді. Ал Айгүл Қамызбаевна ол барлығына жауап береді. Енді жаңа алғашқы тренерінің жетістіктері туралы айтып беремін дедің. Соны айтып берсең. Ол мастер спорта Советского Союза, ол өте күшті жетістік. Оған дейін көп адам сондай жетістікті алмаған. Және де ол чемпионаттардың көбісін жеңген Советский Союздың жақсы спортсмені және тренер болған. Жаңа асыл зат айтпақшы, Лед фильмінде көрдік бәріміз, бапкерлер, жаттықтырушылар өте қатал, кішкентай бала деп ересек деп қарамайды. Ол жерде мәнерлеп сырғанауда өте қатал келеді. Ал сенің жаттықтырушыларың қатал ма? Кішкене қатал болады, бірақ керек кезде қатал болмайды, керек кезде қатал болады. Ол барлығы жаттығу процесінен байланысты. Өзіңнің қалай орындауыңа да байланысты шығар. Yeah. Қателік істесең ұрсып береді. А қайсы қаталырақ? Ильяс деп ойлаймын.
Керемет. Нұрке Мырза, енді ал сіз өзіңіз жалпы қандай спорт түріне қызығасыз? Менеджер екеніңізді білеміз, енді қай спорт? Мен футбол. Футбол. Айналысып кеттіңіз футбол? Я айналыстым, кішкентай болғанда айналыстым. Қай команданың жанкүйерісіз? Спартак. Спартак. Алматыда. Әрине. Ал онымен кәсіби түрде ары қарай ересек өміріңізде айналысуға не кедергі болды? Неге соны соңына дейін жалғастырмадыңыз кәсіби түрде? Мен ауырып қалдым. Кішкентай болғанда қатты ауырып қалдым. Сосын не смог догнать уже сравесников. Қалып қойдыңыз, иә? Қалып қойдым. Енді расымен де әр ұл балалар футбол десе ішкенасын жерге қояды. Біздің әріптесіміз Әлімжан ол футбол мен егіз десек болады ол, иә. Сонымен кетті ғой шетелге. Кетті шетелге, иә. Ал футбол қандай мүмкіндік береді, көрдің бе? Иә. Ал енді Нұрия, сен айта ғойшы, алдыға қойған жоспарың, мақсатың, ең үлкен арманың? Менің ойымша олимпиаданы жеңу деген әрбір спортсменнің мақсаты және арманы деп ойлаймын. Менің де арманым олимпиаданы жеңу. Қандай тамаша. Сол бір арманыңа жет деп айтқымыз келеді. Ең бастысы еңбегіңнің жемісін көр. Рахмет. Нұрияның бет алысына қарағанда, медальдардың санына қарағанда жақын арада осы көп ұзамай олимпиаданың тұғырынан, жеңіс тұғырынан көруіне мен сенімдімін, және тілектеспіз. Олимпиада чемпионы болып көк байрағымызды бүкіл әлемге паш етуіңді. Рахмет. Рахмет студиямызға келгендеріңізге, көп-көп рахмет. Ал қазір бізде спорттық шараларға бір шолу жасап өтейік. Назарларыңыз экранда болсын. Кімге жанкүйер боламыз? Баскетболдан бастайық. Нақтырақ айтсақ, торға доп салудың жаңа әдісі туралы. Ағымдағы жылдың 15-16 маусымында Атырау қаласында баскетболдан Атырау Квест 3-3 халықаралық турнирі өтеді. Бәсеке финалистері World Tour Masters Алматы 2024 ойынына жолдама алады. Болашақ Майкл Джорданның ізбасарларын көру үшін тіркелуге асығыңыздар. Көптен күткен ұлы той. Қазақстанда 11-ші премьер лигаға дайындық қызу жүріп жатыр. 15-ші маусым, сенбі күні 3 кездесу өтеді. Қайсар Тұран, Шахтер Атырау және Тобыл Қайрат командалары ойнайтын болады. Сүйікті футбол клубыңызға жанкүйер болу үшін ойынның уақыты мен өтетін орнын нақтылаңыз. Олар сіздер үшін барын салуға әзір. Я қымбатты көрермен, осымен бүгінгі мәнерлеп сырғанау спортына арналған шығарылымда көзді ашып жұмғанша өз мәресіне жетті. Сіздерге ұнады және пайдалы болды деген үміттеміз. Ал біз сіздермен өкінішке орай бүгінге осымен тәмәм, ертеңге дейін қоштасамыз. Қазспорт арнасымен әрдайым бірге болыңыздар. Біз сіздермен қоштасамыз, ертеңге дейін сау болыңыздар.